Жапа that you have аптасы. ever addressed. We Біз дәл have қазір reached сізді тікелей over эфирде көріп отырған 500 500,000 мыңнан астам people адамға жеттік. watching you right now live. Сіздің Japa. бүкіл әлем Half бойынша a жарты million миллион of your балаңыз kids тікелей эфирде. around the world, Japa. All right? Бәрі Half a жақсы. million. Сіздің жарты of your миллион kids балаңыз around the world. бүкіл әлем бойынша тұрады. Бұл керемет. Wow. Вау. Қалай Anyway, болғанда да. greetings to all the Барлық V. I could сәлем only жолдаймын. see the V, Мен тек beautiful V әдемі partners, серіктестерді көрдім. and the rest I Ал could not қалғандарын see, but I көре heard алмадым. there's like Бірақ hundreds and thousands of you жүздеген watching және right мыңдаған now адамдар with your бізді бақылап family, отырғанын естідім. with your Дәл қазір grandmother, мен сіздің grandfather отбасыңызбен around the world, бүкіл and әлем бойынша it's always an honor ата-әжелеріңізбен and very біргемін. humbling Және for me 23-ші жыл be able сахнада to be болғаннан invited to кейін. Бірақ speak негізінен still менің after үйімде өнер 23 көрсетуге years шақырылғанымды back on the әрқашан stage. мақтан тұтамын және But өте basically in қорлаймын. my Дәл home, қазір this is what бізде бар we have нәрсе, right now, the бізде бар virtual виртуалды reality шындық. that we Шын have. мәнінде We біз could әлемнің actually кез be келген anywhere in жерінде the бола world and аламыз still have және әлі де VCon, and this is so франды пайдалана amazing. аламыз және And бұл of өте course, таңқаларлық. Және please accept all my әрине respects жиналғандардың to everyone. барлығына көңіл Namaste, айтамын. Намасте, salam салам alaikum, and алейкум whatever және мен other білмейтін greetings кез that келген I don't басқа know. сәлемдесу I greet мен all of you. бәріңізге сәлем And жолдаймын. it's Және very сіз wonderful that you're қоға taking баруға time out уақыт to бөлгеніңіз actually өте attend керемет. VCon, because Өйткені even for бұл мен me, үшін де it's өзімді my танытатын уақыт. it's my refilling time for me. Мен әлі I күнге still, дейін as a адам human being, ретінде we біз де also, адасып, get lost жанармай and we таусылып run out of жатқанымызды fuel білесіз. in Біздің terms of being күнделікті motivated өмірімізбен to face our бетпе-бет day-to-day келуге life. ынталы. But VCon is a place also бұл for мен me. үшін де орын. Just Тек seeing your, сіздің мотивацияланған жүздеріңізді көру, motivated faces, бәрімізде just бар seeing the құмарлықты passion that we көру all мені де have қуаттандырады. also Білесіз бе, energizes me. мен Not just сізді been жаңа watching, ғана I was бақылап watching my отырдым. Мен messages on SMS, хабарламаларымды қарап people шықтым. from Africa, from India, барлық from all жерден over the келген place, and адамдар. they're just Және queuing олар and пандемиядан attending despite, the scare of the fear of the pandemic. Олар They're wearing бетперде masks, and киіп it's жүр. Және just бұл үшін wonderful уақыт that тауып you're taking жатқаныңызды time білу өте out for жақсы. this. This is Бұл very өте important. In маңызды. fact, this Бұл is our біздің өмірлік lifeline. тірегіміз. VCon is Бұл our біздің life. өмірлік тірегіміз. So Қалай anyway, болғанда да, Patman, what can I мен do for бүгін you сен today? үшін Because I не was істей told аламын? I'm not Өйткені going to do маған some дәл қазір training right жаттығу now. жасамайтынымды So айтты. before I get into Сондықтан the training мен mood, жаттығуға кіріспес you gotta stop бұрын мені me. тоқтатуыңыз керек. Why Мен am мұны I? неге істеп You're gonna жатырмын? Сіз interview менімен me of some сұхбаттасқыңыз sort? келе ме? What can I Сіз do for you ғарышта tonight? болғаныңыздан Since бері you're in бүгін space. кешке сіз үшін не істей аламын? Біз шынымен байланысымызды Did we lost our үздік пе? connection? Бишмарк мырза, мен полиция бастығын іздеп жүрмін. Ол жақында келеді. Ол сәл кешігіп қалады. Japa, I Мен just жаңа ғана жерге landed қондым. back on Earth, Japa. О, сізге көп Oh, рахмет. thank you so Бұл much, бетімен Batman. жерге Being қайта back оралу on өте Earth is маңызды. very important. Өйткені ол It's to ғарышта be жоғалып lost кетуі out of мүмкін. space, Білесіз lost бе, in ғарышта space. жоғалып When кетуі we мүмкін. lose you, Біз then сізді what's going to happen жоғалтқанда with VCon бетменді if we жоғалтсақ, lose Batman? сонымен не болады? They call Олар it оны lost in ғарышта space. жоғалғандар деп атайды. Exactly. Дәл солай. So Өте жылдам. hyperspeed Яппа, Japa, I'm мен back. қайтып келдім. Бірақ мен сені But I көрмеймін. cannot see you, Бетмен, Batman. сен Where are қайдасың? you? Мен I'm осындамын. here, Japa. You Яппа, can hear сен me, мені but you естисің, can't see бірақ me because we көрмейсің. want you Өйткені on біз full сені screen. толық экранда көргіміз So келеді. right now the Сондықтан world дәл is қазір seeing you on әлем full сені screen. толық экранда I could көріп see two отыр. of Мен me. екеумізді де Yes. көре алар едім. Иә, It's a бұл bit алдыңғысымен delayed than the салыстырғанда сәл кешіктірілді. Okay, anyway, Batman. Бәрібір. So what are we gonna do Сондықтан tonight? бүгін Japa, кешке не you're істейміз? gonna Жапа, talk to your сен guys, жігіттеріңмен, your бағыныштыларыңмен downlines, a жеке little сапарың bit туралы about your аздап personal journey, сөйлесесің. Japa. Жапа. And Содан then кейін, кейінірек, later your ағаң brother Дато Dato Шивиджай Sivijay will be сенің сапарың joining you туралы бірге to talk сөйлесуге about your қосылады. journey Бірақ together. But I менің think ойымша, олар бүгін tonight кешке they сіздің need to сапарыңыз know туралы your білуі journey. керек. Және And неге why did you сіздің choose this өміріңіздегі path барлық нәрселердің of all the ішінен paths you дәл had in осы life? бөлікті таңдадыңыз? Why did you choose Неліктен this сіз path дүние жүзіндегі that has көптеген impacted so адамдардың many lives өміріне around the оң world әсер positively, еткен Japa? осы бөлікті таңдадыңыз? Яппа. Well, Ол actually, I кезде мен never thought of ешқашан any жол path at туралы that ойлаған time. емеспін. Шынымды Honestly, айтсам, I just wanted мен to feed жай my ғана family. I отбасымды got 3 асырағым kids. келді. Менің 3 And I балам was бар. Сол during that кезде time, I Доннамен remember кездескенім I met есімде. Donna Менің knew I was университеттерде teaching taekwondo таэквондодан in сабақ universities беретінімді and және trying to, өмір make a сүруге living. тырысатынымды білді. And Сәттілік for болса, some мен бұл тағдыр деп luck, айтар едім. I would say Менің destiny, I ойымша, guess. Виджей маған VJ таныстырылды. has been introduced to me. In 6 fact, ай бұрын 6 мен months оны back, кейінге қалдырдым. I was Өйткені мен оны delaying қаладым. because Өйткені my Виджей бірі friend
мен танысқан досым who met оны VJ үйіме first. әкелгісі келді. VJ first wanted to bring him to my Бірақ мен home. қатты қорықтым. But I was just Өйткені мен so afraid VJ-дің because I үнді heard VJ тағамдарын және loves to барлығын eat жақсы Indian көретінін food естідім. and all of those Ол things. And because вегетарианшы he's vegetarian, I'm болғандықтан, мен vegetarian, де they want to connect вегетарианшымын. me. Олар But мені the problem таныстырғысы at that келеді. time, Бірақ сол I don't кезде have enough менде money to VJ-ге be able дәмді to come тағамдар up with, жасауға ақшам palatable жетпей dishes for қалды. VJ. So it kind of took Сондықтан some біраз time. уақыт кетті. But Бірақ after 6 алты months, айдан finally, кейін мен you know, VJ-ді үйіме I шақыруға agreed to invite келістім. VJ in my home. We had Бізде a very өте дәмді good вегетариандық vegetarian тағам dish. болды. I Мен cooked оған chapati for чапати, him, мұң дал және mung dal есімде and all қалған of those үнді things that I тағамдарының could барлығын remember жасадым. cooking the Indian Өйткені food. бұл менің Because that was my вегетариандық first болу туралы introduction алғашқы to кіріспем болды. becoming a Бұл үнді vegetarian was тағамы болды. Indian food because Өйткені that's the only бұл vegetarian жерімде available. жалғыз вегетариандық тағам. Anyway, Қалай so he болғанда да came and ол келді. Мен оның желіде I екенін knew he was a түсіндім. networker. Мен I knew оның he was. солай екенін He came білдім. to Ол bring a Филиппинде company to желілік launch a company, маркетингтік network компания marketing құру company in the үшін келді. Philippines. I will Мен not бұл mention the name атауды anymore. енді атамас едім. Мен And ол I кезде really желілік didn't want маркетингпен to join айналысқым network келмеді. marketing at that Өйткені time мен because I алаяқтық heard a lot туралы of scams көптеген about it. қауесеттерді You know, естідім. the Пентагон және Pentagon сол and кезде all болып of the жатқан scams that was барлық going басқа on during that алаяқтық time. ұйымдар When VJ VJ came, келгенде he came оның with a lot желілік of маркетинг negativity in индустриясына terms of, қатысты you know, the көптеген network теріс marketing пікірлері industry. болды. So I was very Сондықтан much мен afraid to be желілік маркетингке recruited in жұмысқа network marketing. қабылданамын ба деп So қатты kind of like I was a қорықтым. bit, Сондықтан мен аздап what do you call болдым. this? Оны қалай атауға болады? I was Мен not басқа very welcoming in пікірталастарды terms of жүргізуге having any онша other дайын емес discussion. едім. And Сол one түні thing жақсы нәрсе, BJ good тіпті about that желілік night was маркетинг that туралы BJ did ештеңе not even айтпады. mention anything about network marketing. Ол біздің We жалпы talked өмір about туралы, оның general қайда life, you know, саяхаттағаны, where he өмір traveled, философиясы және about philosophy in философия life and all туралы of those сөйлескеніміз things. туралы айтты. And Біз the whole түні night we бойы spent 2-3 like 2 сағаттай to 3 hours сөйлестік. Содан кейін talking олар and they кетіп left. қалды. Мен And I was going, бұл жерде желілік маркетинг there's жоқ no деп network ойладым. marketing, Мен you know, I was таңқалдым. Мен surprised. I өзімді kinda like- аздап I ренжіткендей felt сезіндім. insulted a bit Өйткені, because like, мысалы, what? не? He Ол doesn't менің think I қолымнан could келеді be, деп you know, ойламайды. I could, Білесіз you know, бе? be Мен successful байланыс in орнатуда networking. табысқа Why didn't жетуім he, мүмкін. why did Неге he ол мұны offer me this? істемеді? I was so, Неге маған мұны ұсынды? in a way, Маған бұл upset that I ұсынылмағанына was not қатты offered. I was in ренжідім. a way Маған жоспарды insulted that I көрсетпегенім was үшін not қатты showed the plan. ренжідім. Because Өйткені this бұл жігіт, менің guy, a досым, friend of mine, желілік was really маркетинг like туралы көп talking so айтатын. much about network marketing. In Ол fact, he мені wanted to жұмысқа recruit алғысы me. келді. That's why he Сондықтан brought ол VJ. And VJ-ді he was әкелді upset және ол that VJ-дің VJ сол күні did not кешке even маған show me the жоспарды plan көрсетпегеніне that ренжіді. night. Ал шын мәнінде And in fact, VJ маған бұл VJ never жоспарды showed me the ешқашан plan көрсетпеді. at any time. Сондықтан сіз білесіз That's why, бе, you know, Batman VJ is still a шынымен mystery to Бэтменнің me, тұсаукесерін whether өткізе ала ма? VJ could Жоқ па? actually do Бұл мен үшін әлі де a жұмбақ. Мен presentation. мұны I've ешқашан never көрген seen. I don't know емеспін. if Мен you guys білмеймін. have seen Сіз VJ do a VJ-дің презентация presentation. жасап жатқанын Right, so көрдіңіз бе? it Солай remains емес a пе? mystery for Сондықтан me оның шынымен whether he could презентация actually жасай do a алатыны мен presentation. үшін Because I әлі күнге дейін remember жұмбақ. Uma Өйткені was Ума the маған one who showed me өнімдерді, the жоспарды және products, барлығын the plan and көрсеткені all. есімде. All VJ VJ тек өмір talked туралы about және мен was не life. істейтінім туралы айтты. About what I was going to do. He Ол put мен in бомба so деп many, атайтын you know, көп I call them нәрсені салды. bombs. Ол ұйықтап He жатқанда set some менің time басымда bombs in бірнеше my сағаттық mind when I бомбалар would be бар екенін sleeping. айтты. Then Содан this кейін bomb would бұл just бомба жай explode ғана and I жарылып start кетеді. thinking about those Мен жауап questions that I have бермейтін no сұрақтар answers туралы to. ойлана бастаймын. Like, Сіз you know, балаларыңызды how you колледжге, gonna send your мектепке қалай kids to жіберетініңізді college, to білетін school, where you're сияқтысыз. gonna get the money, Онда сіз and ақша he's like аласыз talking about және all those ол мен things that I ешқашан never ойламаған I was нәрселер never, туралы айтты. Мен you know, ешқашан I was never өз forward in my ойымды ашық thinking. айтқан емеспін. So, but Оның those маған questions that қойған he сұрақтары asked me менің санамда created some бомба sort of a жарылысының бір bomb in түрін my тудырды. mind. Where Мен оған келіп, I came to him сонымен, and I told бұл him, не so болды? what's this Дедім, thing? бұл не What's нәрсе? this network Желілік marketing маркетинг. thing? You know, Бұл is жақсы that ма? good? Мен I одан бұл started туралы asking сұрай him this. бастадым. Бұл What не is this нәрсе? network Желілік marketing thing? маркетинг. And Оның you know his маған, response to me, жоқ, oh, Japa, I бұл don't сен think үшін it's емес for деп you. ойлаймын деп жауап So I бергенін got more білесің. insulted. Сондықтан мен одан Because бетер why ренжідім. would this Өйткені not неге be бұл for мен үшін me? емес? Ол, He said, no, I don't think менің you'll be ойымша, interested. бұл сізді Because you're қызықтырмайды not деп the ойлаймын. type who would, you Өйткені know, сіз мұндай do this кәсіппен type of айналысатын business. адам емессіз. So I'm Сондықтан мен бір going, минут wait a күтуім minute. керек. So anyway, Қалай болғанда I да біз оны invited him бірінші кездесуге to
шақырдық. Ол маған, First he ой, told me, мен oh, сені I естідім, heard you like жаттығу you жасап do жатқан training, сияқтысың, жаттығуды you're into ұнатасың. exercises, so Сондықтан why неге don't we run? жүгірмейміз? I Айтайын mean, why дегенім, don't we біз take неге a walk? So I brought him серуендемейміз? to my Сондықтан morning мен оны walks. таңертеңгі And of серуендеріне course, шақырдым. those Және, morning әрине, walks, I мен didn't білмеген realize таңертеңгі серуендер became ең a танымал top нәрселердің session. біріне айналды. I Сіз don't know ең if you жақсы know нәрсе what дегеннің top не session екенін is. білетініңізге сенімді Right, the емеспін. Солай truth, емес пе? it was Бұл that шын truth мәнінде application VJ-де бұрыннан бар program that шындықты VJ always қолдану had. He бағдарламасы always болды. calls it Ол мұны TAPS. әрқашан And he тыңдау started деп doing атайды. this
және ол мұны істей бастады. Білесіз бе, ол оны бөтен алмаққа енуге батады. Ол барлық заманауи желі қолданушылары үшін негіз болған барлық нәрселер туралы айтты. Біз бүгін дәл осы тренингтердің арқасында осында жиналдық. Бірақ мен шын мәнінде модульдік форманың жоқ екенін түсінбедім. Бірақ мен оның мені үйретіп, баптап қойғанын білмедім. Тіпті тіркеліңіз. Before I could even sign up. Сондықтан біз So we were 6 ай walking for жүрдік. 6 months, Ештеңе nothing. I was болмады. not signing Мен up мүлдем at all. жазбадым. Because there was no, he Ешқандай didn't show me a жоспар plan. жоқ. Ол маған So after көрсетпеді. those Сондықтан many көп айлар months бойы of walking серуендеп, and talking, сөйлескеннен кейін мен оған I went қайта back to оралдым. him. I Мен, said, "Vijay, Vijay, мен сізге I want to қосылғым join. келеді I дедім. Менің I ақшам already бар. got the money. I Менде already got кіру the, жарнасына the ақшам entrance бар. money. Ол кезде It мен was үшін very бұл өте expensive for қымбат me at еді. that time. Мен I had бірнеше to like айдың save ішінде like ақша few табу months сияқты of нәрсені кейінге earnings. қалдыруға тура келді. So I said, I want to Сондықтан join. мен қосылғым келетінін He didn't allow айттым. me Ол to маған join. қосылуға рұқсат бермеді. Ол маған бұған рұқсат He бермеді. didn't allow me. Сондықтан мен жоқ, So I was like, жоқ, no, жоқ, please, өтінемін like, деп қалдым. I Мен literally сөз begged. жалбарындым. Please Өтінемін. let me join. Маған қосылуға рұқсат And so, етіңіз. okay, Және but солай жарайды. we- Бірақ you біз бір need- нәрсе we need to туралы agree on келісуіміз something. керек. Ол біріншіден, Said, one, сіз you have to өзіңізді commit жаттығуға on, арнауыңыз керек. training. Деді. Сіз өзіңізді You have to жаттығуға commit on арнауыңыз learning. керек. So Сондықтан he started ол маған giving me кітаптар books. бере He gave me бастады. this Ол маған book. бұл кітапты сыйға I тартты. would not say Мен where бұл the company компанияның is from. қайдан шыққанын айтпас It's actually едім. Бұл the- шын the мәнінде building ға blocks of дейінгі network желілік marketing from маркетингтің A to Z. құрылыс It was блоктары. this thick. Ол соншалықты You көлемді know, болды. the Бірінші first network желілік marketing company, it маркетингтік was from компания, this guy, оны осы Dexter жігіт, Yeager. негізін қалаушы The Декстер building Игер blocks of жазған. network Желілік marketing. So I маркетингтің started құрылыс reading it. блоктары. Сондықтан мен мұны оқи бастадым. And Мен the бірінші first рет time I қайталау saw және көбейту принципін the көрдім. principle of duplication and multiplication. Okay? Бәрі жақсы ма? Бұл And менің like ойыма it just қатты әсер exploded етті. in my mind, but Бірақ my мен, like, вау, wow, бұл роялти this сияқты is деп like ойладым. royalties. Сіз You could be жағажайда sitting аң in the терісі beach, сияқты like отыра Freddie аласыз. would Олар always say әрқашан beach жағажай money. ақшасы деп айтады. You could be Сіз sitting in жағажайда the отырып, beach шынымен and be ақша actually таба earning, you know, when I аласыз. Білесіз бе? saw, wow, Мен wow. көргенде, вау, That вау, I мен couldn't ұйықтай sleep. алмадым. I could Мен not sleep. ұйықтай And I'm алмадым. sure a Мен lot of бүгін you осында жиналған that are here көпшілігіңіз today желілік because of маркетингтің this осы principle of принципіне network байланысты marketing. мені It жынды just етіп жібергеніңізге drove me сенімдімін. Дәл in a мен way айтқанымдай, nuts. бұл It's just шындық. like I said, Мен is this есептеуіш техникамен real? айналыстым. So I was Мен computing, есептеуіш техникамен kind of like doing Мен the, күніне 1 цент you know, жасағандай one болдым. cent a Бір day, апта бойы өзіңді сынап doubling көргенде, in сіз 1 көп week, нәрсені you don't көре see алмайсыз. much. 2 апта бойы Doubling in өзіңізді 2 weeks, сынап you don't see көргенде, much. сіз көп Doubling нәрсені in a көрмейсіз. month, boom. Бір айда 2 есе Immediately you're өсіп, hitting on the сіз millions. принципінің арқасында бірден Because of the миллиондаған ақша principle of жинайсыз. when I Мен saw оны this, I көргенде, went back to мен VJ. Дж-ға қайта And in оралдым. fact, Ол мені he одан insulted бетер me more қорлады. by Неге saying, маған жалақы why don't you ұсынбайсың just, I'll just және мен offer you a үшін salary and жаттығу you do жасайсың? training for me. Өйткені ол кезде Because мен that time, қандай да in a бір way, I түрде was спикер I болдым. was kind of Білесіз like, бе, мен I was a сөйлесер speaker, едім you know, және I would осының бәрі. speak and Мен stuff. айттым, неге So he мұны said, why don't жасамайсың? you do Мен this and I'll $500 pay төлеймін, $500. доллар. I Егер said, no олар way I'm маған gonna like be $500 paid төлесе, $500 where I маған could ештеңе make more ұнамайтынын and I'll be айттым. the one Онда мен building your одан да net. You көп know, I ақша таба started аламын. now Және мен ғана understanding саламын. some of Мен the terms кейбір in желілік networking. терминдерді And енді ғана immediately түсіне he бастадым. smiled Ол бірден and he күлімсіреп, accepted my менің registration. тіркеуімді қабылдады. But Бірақ see, көрдіңіз бе, I мен was the жоғары тұрған downline. адамдар қумаған That төменгі was буын not болдым. chased by my Енді upline. сіздердің көпшілігіңіз сияқты. Now, like Менде most сіздің of you, I төменгі know, you буыныңызға chase your ұмтылатыныңызды, downline. немесе төменгі буыныңызда Or following up көтерілетініңізді your білемін. downline. Сіз жаттығуға When are you қашан gonna келесіз? come to Сіз болған training? кезде When you- біз you know, we әрқашан always төменгі follow up ағысқа назар downline. аударамыз. But Бірақ VJ VJ never ешқашан followed up менің me. артымнан I was ерген the емес. one Мен chasing VJ-ді VJ. аңдып жүрген мен In болдым. fact, I Мен became his оның driver. жүргізушісі болдым. Мен рөлге I was өзім right. отыратын VJ едім. didn't have a VJ car when he Филиппинде was in the болған кезде Philippines. I had оның a, көлігі you know, болмаған. some Ол кезде Mitsubishi менде car, Mitsubishi Volkswagen at немесе that time. Volkswagen I көлігі would болған. like drive Мен оны him жаттығуға апарғым келеді. trainings, Сонда to ол his оқи training. алады. So that I may learn. Жарайды. Дәл солай болды. Әрі қарай да Okay, солай and болды. it's just Сол кезде so- бізде and the азық түлік follow-up, кешігуі and we had болды. also that Есіңізде time delay болсын, мен products, сізге 6 ай қарыздармын. 6 Азық months, түлік I owe келмейді. you. Сондықтан мен Products are not VJ-ге coming, қоңырау so I шалып call жатырмын. VJ, VJ, сен you know, менің my қарамағымда downlines, барды they're білесің. complaining to Олар me, so I маған get шағымданады. calls from Сондықтан маған downlines and бағыныштылардан stuff, қоңыраулар and he would келіп tell түседі. me Ол how to маған оларға answer қалай them. жауап беру керектігін Face айтады. them. Олардың Don't бетіне run қара, away. сен қашпайсың. You know, Желідегі there's қарым-қатынас negativity on негативпен networking. бірге Face келеді. them. Олардың Talk to бетіне қара. them.
олармен сөйлес. And Мен I солай did that. істедім. So it was like Сондықтан on бұл a- сияқты болды. Менің I есімде, remember, мен тіпті even бірінші my ойымды first айтқым thought, келеді. I Мен, could not, мысалы, тіс like, пастасын немесе sell сусабын сата алмас toothpaste едім. or Және бұл shampoo. алғашқы And өнімдер that was болды. the Бізде early сусабын, products we had, тіс пастасы shampoo, және toothpaste, and all of those болды. things. Мен жоғарыға көтеріліп, And сонда so қалмағанымды like I would қалаймын. not go up the Сондықтан stage. So мен I was VJ thinking, oh, мұны мен VJ үшін would build жасайды it деп for me. ойладым. That's Мен what I дәл was thinking. осылай He would ойладым. speak. Ол So I сөйлейтін said, еді. okay, I Сондықтан invited мен some friends. жарайды. Мен бірнеше достарымды He showed шақырдым up дедім. for the Ол бірінші first meeting. кездесуге He келді. showed Ол up for бірінші the first кездесуге meeting. келді. Бірақ ешқашан still өз he did жоспарын not show the көрсетпеді. plan. Бұл жоспарды I remember көрсеткен Ума Uma was the екені one who есімде. showed the Сондықтан VJ біздің That's why бизнесімізге until немесе now it's a компаниямызға mystery whether жоспар құра VJ ала ма, could do the жоқ па? plan Ол әлі күнге of our дейін business жұмбақ for күйінде our қалып отыр. company. Қалай болғанда да, So anyway, мен екінші second кездесуге meeting, одан I да көп invited адамды more. шақырдым. VJ said, okay, I'm жарайды, coming, I'm мен coming, барамын, I'm мен coming. барамын, мен барамын деді. Oh, I'm Мен just кешігіп late. қалдым. Көлік Traffic, you кептелісіне know, байланысты, he ол used Филиппиндегі the көлік Philippine қозғалысын traffic, пайдаланды. which is Бұл everybody's Филиппинде кешігіп excuse to be жүргендердің late in барлығына the сылтау болып Philippines. табылады. Мен I'm қазірдің coming, өзінде I'm coming. барамын. So Мен just қазірдің introduce. өзінде So I барамын. came, Сондықтан I өзіңізді introduced таныстырыңыз. Мен myself. келдім. Өзімді And he's not таныстырдым. yet Ол there, so әлі kind of орнында like жоқ. started talking a Сондықтан little біз bit. I бірте-бірте didn't know what I сөйлесе was бастадық. doing Мен exactly. нақты не істеп I was жатқанымды making mistakes, түсінбедім. but Мен қателіктер жібердім. nobody Бірақ knows бұл anyway. туралы әлі ешкім Then I білмейді. find Содан out кейін VJ мен was VJ-дің мені just дәл көшеде outside. көлігінде күтіп тұрғанын білдім. in his car waiting. Just Сіз letting маған me не істеп sort of like жатқанымды finish өзім білмесем де, the болжамды презентацияны supposedly аяқтауға presentation, which I мүмкіндік don't know what I was бердіңіз. doing. Then he Содан comes at the кейін end. ол сөзін аяқтап, do some соңында closing. бірдеңе айтты. Мен қатты And I was so ашуландым. angry. Бұл менің In fact, VJ-мен my first алғашқы training with жаттығуым болды. VJ. Сіз You know VJ-дің how VJ is әрқашан always кешігіп late. келетінін Yeah. білесіз? Иә, He ол had мені me 3 waiting сағат for күтуге 3 мәжбүр етті. hours. Толық 3 сағат. 3 Мен hours, I мұны was like істегеніме қатты қуандым. pulling this. Сондықтан That's why I lost шашым my hair. түсіп кетті. Kept Сіз pulling менің my шашымды hair. үнемі тартып отырдыңыз. Why Ол is he неге 3 waiting сағат 3 күтеді? hours? Мен Why do I неге have to 3 wait сағат for 3 күтуім hours? керек? And he Міне, comes ол and I'm келеді. so Мен қатты upset, ренжідім, irritated, ренжідім, angry. And he tells me, ашуландым. Ол маған, what's Жаба, wrong? не болды? Не What's болды? wrong? Сенің You have me кесіріңнен waited мен for 3 3 сағат hours. күттім. You Сен wasted менің my 3 3 сағатымды hours. босқа өткіздің. Оның And маған you know не what he айтқанын tells me? білесің бе? Мен How сенің could I 3 waste your сағатыңды 3 қалай hours? босқа It's not өткізе аламын? mine to waste. Оларды босқа өткізу What did менің you ісім do емес. the last 3 Соңғы hours? 3 сағатта That не was the- істедің? that Бұл was мен the үшін answer to жауап me. And болды. Мен мұндай I жауапты never бұрын had соңды such an естіген answer емеспін. before. And then I Содан кейін, realized, иә, бұл yeah, рас it's екенін true. түсіндім. Оның He менің didn't have уақытым my- болмады. I had Менің my- өз What did уақытым I do болды. in the Мен last- соңғы that- 3 сағатта that 3 не hours? істедім? It's Ол емес. me that Мен wasted it, оларды not him. босқа өткіздім. So that was Сондықтан my бұл first менің lesson. бірінші сабағым болды. Then I Осыдан became more кейін patient мен now. шыдамды бола бастадым. Because I would never Өйткені wait for одан him кейін ever оны again енді after ешқашан күтпеймін. Мен I бұл would still жерге come әлі on де the spot келер едім. because Өйткені respect, he said барлық he's gonna be құрметпен there. ол I'll сонда still come боламын on the деді. spot. Мен But бәрібір I'll сол do жерге my келемін. reading, Бірақ мен I'll do оқимын. my job, Жұмысымды I'll do- істеймін. You know, I'll Істеймін. fill up Осы уақытты толтырамын. the time. Менің айтайын So, дегенім, бұл I mean, біздің this is our саяхатымыз. journey. So in Ең the басында, beginning, Batman, I бетменде, didn't менде really сіз have миссия what you немесе call көзқарас деп a атайтын mission нәрсе or болған vision. жоқ. I just Мен wanted to жай put ғана food on дастарханға the тамақ table. қойғым келді. Бірақ But мен I was, жоғары very деңгейге fortunate көтерілгенім үшін that I өте had an бақыттымын. upline. VJ, VJ біздің жоғары is our деңгейіміз. upline. Ал He is ол my менің upline. He is жоғары still my деңгейім. upline. Ол әлі күнге That дейін actually менің жоғары pushed me деңгейім. Бұл мені шынымен де өсуге to итермеледі. grow. Ол In fact, маған he өзімнен believed гөрі көбірек in me сенді. more than I believed in myself. In Мен fact, the алғаш first time I рет was going to do презентация a sort of жасағым like a келгенде, мен presentation. қатты қобалжыдым. First time I was so nervous. Жарайды. Және ол And he мені started таныстыра бастады. introducing, you know Ол how қалай this- аталады? Тәрбиелеу, спикердің what they call it, the презентациясының айналасындағы edification, хайп. the hype, Сондықтан мен, introducing a құдайым, speaker. бұл спикер So I кім thought, деп oh my ойладым. God, Менің who's не that айтқым speaker? You келгенін know what I mean? I was түсіндіңіз бе? Мен thinking дәл there's осы probably жерде a new мен әлі speaker кездестірмеген жаңа that I've спикер, not met, VJ мен old friend of ханымдар мен VJ. мырзалардың ескі досы, And жеке ladies and қарым-қатынас gentlemen, шебері the бар master шығар деп one-on-one. ойладым. So I Сондықтан started мен looking екінші at the жағын back. қарай бастадым. Мен I started іздей бастадым. looking, you Бұл know, who's бетперде that киген master Майктың Mike? кім I екенін gotta білесіз meet бе? this guy. Мен бұл The жекпе-жек master шебері one-on-one. жігітпен Then жеке my name кездесуім керек. comes. Содан кейін Jump менің it атым up, шығады. blah, blah, Бұла, blah. мен мұны You know, әрине of course, I бәрінің didn't көзінше do that in front of жасамағанымды everybody. I had to айттым. like Мен pretend өзімді I'm the master тет one-on-one шебері because ретінде my
көрсетуге would тура not want келді. to, I don't want Өйткені VJ мен to мұны be қаламас embarrassed. едім. So I VJ-дің stood up ұялғанын there, қаламаймын. okay, Сондықтан мен a bit, сол little жерде bit тұрдым. pretending I was Жарайды. like the master Мен өзімді one-on-one, тек but inside ат of me, шебері I ретінде was көрсеттім. Бірақ dead ішімде қатты scared. қорқып кеттім. Бірақ But see, көрдіңіз бе, осы that нұсқаулықтың because of арқасында that
Мен өзіме деген сенімділікке ие болдым. Енді мен өз ісімнің шебері екенімді көрсетуім керек. Менің не айтқым келгенін түсіндіңіз бе? Мен сенімді емеспін. Бірақ сіз мұның қалай болатынын білесіз. Сізде боксшы болған кезде және ол туралы әңгіме айтуыңыз керек. Иә, ал бұл оқиғаға келетін болсақ, сіз оны естуіңіз керек. Сіз өз тарихыңызға сенуіңіз керек. Өйткені сізде қандай оқиға бар екенін білесіз. Ал егер бұл оқиға теріс болса, сіз оған сене бастайсыз және ол сіздікі бола бастайды. Бұл шын мәнінде желілік маркетингтің мәні. Бүгінгі күні, менің ойымша, біз бағыныштыларым, менімен бөліскен барлық оң пікірлерден тұрамыз. Ол мені белгілі бір мағынада жаратты және оның айтқандары маған күш берді. Сіз біреуге қалай күш бере аласыз? Сіз біреуге мотивация беру арқылы күш бересіз. Оларға осы тамаша әңгімелердің барлығын, сүйіктілері туралы әңгімелерді, позитивтілікті, олардың кім болуы мүмкін екендігі, немесе кім болуы мүмкін екендігі туралы айтқандарыңыздың барлығын бересіз. Тіпті олар әлі жоқ болса да, сіз оларға бұл адам екеніңізді айта аласыз. Мен осылай сене бастадым. Бұл алдау емес, бірақ мен бұл оқиғаларға сене бастадым және оларды өз өмірімнің тарихына айналдыра бастадым. Мені бүгінде негізін қалаушы ретінде құрметтеуімнің себебі менде бұрын бірдеңе болған емес. Бірақ мұның бәрін сіз жинақтағансыз. Жоғары деңгейдегі адамдар, менің ВКан серіктестерім, біз ВКандан қандай позитив аламыз? The positivity that we get out of бұл шынымен де бізді бүгінгі күнге айналдыратын нәрсе. Және біз мұны жалғастырамыз. Біз тоқтаған күні, әңгіме айтуды тоқтатқан күні, жарайды, тоқтаған күні, біз де азая бастаймыз. Білесіз бе, боксшылар сияқты. Олар жаттығуды тоқтатқанда және не болып жатыр? Олар да әлсіреп барады. Сондықтан біз үнемі жаттығуымыз керек. Сондықтан біз бүгін осындамыз, Викон. Және өз тарихымда айту, бұл шын мәнінде мен айтуым керек оқиғаны айтып отырмын. Бұл мен жаңа ғана бірінші қадамды жасадым. Мен мұны істедім. Мен бірінші қадамды жасадым. Ал менің көтерілу сызығым мені екінші қадамға итермеледі. Мені одан әрі итермеледі. Мен құладым. Мен жұмыстан кеткім келген сәттер болды. Азық-түлік жеткізілмеген кезде менің айтайын дегенім басында бізде ештеңе болмаған кездер болды. Мен қорқып кеттім. Адамдар сіздің қандай құқықтарыңыз бар екенін сұрады ма? Бізде олар жоқ. Ол кезде үкімет бізге лицензия бере алмады. Олар лицензияны қалай беру керектігін білмейді. Ол кезде олар желілік маркетингтің не екенін білмеді. Біз Дубайға барғанымызда да желілік маркетинг бұл қандай өрмекші деген сияқты болды. Бұл жердегі адам маған дәл осылай айтқан. О, сіз дәл сол өрмекшісіз. Жоқ, мен өрмекші емеспін. Жоқ, өрмекші бұл. Олар оны тор деп атайды. Менің не айтқым келгенін түсінесің бе? Міне, біз енді ғана алға ұмтыла бастадық. Өзіміз ғана емес, біз үкіметтерді алға жылжыттық, біз адамдарды алға жылжыттық, біз өзімізді саттық, біз адамдармен сөйлесіп, оларға білім бердік. Желілік маркетингтің жетістігі де, QNET-тің бүгінгі жетістігі де осында. Өйткені біз VCC-дің адамдарға білім берудегі білімінің арқасында өте жақсымыз. Біздің бүгінгі күш-қуатымыз, біз тәрбиешіміз, біз қайда барсақ та сабақ береміз. Сондықтан, біреу желілік маркетинг туралы білмесе, ол туралы ештеңе білмейді. Және әрине, бұл алаяқтық деп айтады. Сондықтан, бұл және сіздің джудиіңіз де солай. Және сіздердің көпшілігіңіз бүгін мені тыңдап отырсыздар. Сіз жаттығуға және бәрін үйренуге жауаптысыз. Өзіңіз білетін көшбасшы ретінде өсіңіз және солай болуыңыз керек. Сіз басқаратын көшбасшылық рөлге дейін өсіңіз. Сіз жазылғандарды ғана емес, кездескендердің барлығын жаттықтырасыз. Мен QNET-тен басынан бастап, тіпті VCC-ден де үйренгенім. Мен адамдарды менің ізбасарларым болуға шақырмағаным емес. Жоқ, мен жай ғана тіркелмеймін. Мен сіздің желіге қосылу үшін ғана емес. Сонымен қатар мемлекеттік қызметтермен сөйлесу үшін тіркелу туралы сөйлескен кезде жазыламын. Мен желілік маркетинг туралы ештеңе түсінбейтін кез келген адамға хабарласамын. Олар менің желіге қосыла ма? Жоқ па? Бұл маңызды емес. Біз мұнда білім беру үшін келдік және біз үнемі білім беріп отырамыз. Бұл Виконның барлығы оқуға арналған және бұл Виконның мақсаты бізге сену. Өйткені бұл маңызды. Сенімсіз сіз өсе алмайсыз.
Сіз бізге сенуіңіз керек, және бізге қалай сенесіз? Сіз бізді тыңдауыңыз керек, сіз бізді көруіңіз керек. Қол алысыңыз, құшақтаңыз. Біз мұны дәл қазір жасай алмаймыз, бірақ бұл біздің қолымыздан келгеннің бәрі. Сондықтан біз нағыз адамдармыз, және бұл біздің табысты болып туылғанымыз емес. Мен компанияның негізін қалаушы болып туылған жоқпын. Дато Виджай, мен оны кездестіргенімде, Датоның көлігі де жоқ еді. Сіз бұл туралы бүгінге дейін білесіз ғой, солай емес пе? Біз кейде Филиппиндегі іс-шараларға джиппен баратынбыз, содан кейін жаяу баратынбыз. Біз мұнда алыстан келдік. Біз қонақ үйге жаяу жеттік. Сондықтан Ферди және басқа компанияның осы уақытқа дейін жұмыс істеген басқа топ менеджерлері бізді кедей деп санамау үшін. Кедей, оның көлігі жоқ. Өйткені, білесіз бе, Ферди және сол жігіттер сол кезде осы Паджероны және басқа да керемет көліктерді басқарған. Әрине, қазір Паджеро ең танымал көлік емес, бірақ ол сол кездегі біз сияқты танымал көлік болды. Бұл біздің көліктеріміздің жоқтығынан ұялғанымыз емес. Бұл жай ғана адамдар да надан. Олар сізді көргендері бойынша бағалайды. Сондықтан кейде біз киінуіміз керек. Міне, мен бүгін ойладым. Білесіз бе, мен соншалықты алысқа бардым. Енді костюм киюдің қажеті жоқ деп ойлаймын. Менің ойымша, мен өз үйімде өз өсімдіктеріммен бірге бола аламын. Және барлығыңызды фронда үйде қарсы аламын. Өйткені мақсат галстуктағы кунаға ұқсамау. Солай емес пе? Мақсат, босаңсу, шорт кию, үйде болу. Ферди жағажай ақшасы дегенде, әдемі жағажайда жүзу. Бірақ біз, әрине, басында киінуіміз керек. Біз қажет нәрсенің бәрін жасауымыз керек. Өйткені, көріп тұрсыз ба, біз бағыныштыларымызды таң қалдыруымыз керек. Сонда олар бізге сенеді. Бірақ мен сіздердің барлық басшыларыңызды білемін. Сіздердің көпшілігіңіз бізге сендіңіздер. Сондықтан сіз бүгін осындасыз. Мен VG-ге сендім. Сондықтан мен бүгін осындамын. Және бұл біздің соңғы 23 жыл бойы салып келе жатқан отбасымыз. Мен алдымызда бұдан да қызықты оқиғалар күтіп тұрғанын көріп тұрмын. Пандемия кезінде, егер рұқсат етсеңіз, мен сізбен бөлісемін. VG екеуміз қоңырау шалып сөйлестік. Біз бұл солай ма деп ойладық. Соңы, менің не айтып келгенін түсіндіңіз бе? Сіз бұл әнді білесіз бе? Бұл соңы. Бұл шынымен соңы ма? Бұл менің басымда болып жатқан келеңсіздіктердің бір түрі болды. Бұл шынымен де біздің соңымыз ба? Қан жоқ. Жарай ма? Ештеңе жоқ. Кездесулер туралы не деуге болады? Жоқ. Менің ойымша, біз бас тартамыз. Көптеген компаниялар бас тартуда. Біз дәл осы нәрседен қорқатынбыз. VG маған бірден телефон соғады. Біз виртуалды шындыққа көшеміз. Виртуалды шындыққа көшіңіз, үлкейдіңіз, қолыңыздан келгеннің бәрін жасаңыз. Сондықтан бірігіңіз, біз сөйлесе бастадық, кездесе бастадық. Тек соңғы 2 жылда мен қайтадан бос емес болдым. Мен бұрынғыдан да көп желі қолданушылармен, көбірек адамдармен, компания қызметкерлерімен таныстым. Мен Zoom жиналыстарын өткізуге 5-6 сағат жұмсайтын едім. Біз өте бос емес едік. Мен осы уақыт ішінде желілі компаниялардан бастап, корпоративтік компанияларға дейін көргенім, олар жоспар құра бастады. Мен қандай жоспарды көрдім? Мен көрген жоспар мені алдағы 20-шы жылда болатынымызға сендірді. Неге бұлай? Өйткені бұл пандемия тығырыққа тірелді. Сізбен біз кездесулерімізде оны жоспары, А жоспары, С жоспары деп атаудан бастады. Біз бастадық. Халқымыз қайтадан жолдар сала бастады. Өйткені тығырыққа тірелді. Сіз тығырыққа тірелгенде не істейсіз? Қосымша жабын жасаңыз. Тас жолды төсеңіз. Сіз қайда жетесіз? Келесі 5 жыл, келесі 10 жыл, келесі 20-шы жыл. Міне, мен мынаны көрдім. Біздің компания тоқтаған жоқ. Біздің қызметкерлер жай ғана. Біз жаңа магистралды саламыз деді. Біз әлі күнге дейін бізге сенетіндердің барлығын қызықтыру үшін баратын жерімізге жаңа жолдар саламыз. Өйткені кеше әкелген адамдарымыздың алдында жауапкершілігіміз бар. Мен сіздердің көпшілігіңізді білемін. Сіздердің көпшілігіңіз бүгін ФК-ға бірінші рет қатысып отырған шығарсыз. Мен сіздердің шамамен 60-70%-ыңыз алғаш рет осында екеніңізді естідім. Сондықтан сізді ФК-ға қосылғаныңыз үшін құттықтауға рұқсат етіңіз. Өйткені ФК бұл биыл оқиғасы
Бұл This is басты the main оқиға event. және And сіз the үйде people you көретін would see адамдар, from the V, сізді осында people who шақырған invited you адамдар here, да осы жағдайды also бастан went өткерді. through, Солай емес пе? right? A Менде де similar осындай story that оқиға I бар. have. Бізде We had қиындықтар болды. difficulties. Of Әрине, course, you would сіз only тек hear the жетістіктер туралы successes жиі естисіз, most, бірақ but if олармен you talk to сөйлессеңіз, them, you would сәтсіздіктер hear the туралы да failures. естисіз. In Мен fact, өткен I аптада was in last week, Лос-Анджелесте I was in болдым. Өйткені LA. өздеріңіз білетіндей, мен Because, you know, Гавайиден I ұшып came from келдім. Hawaii. Және Дубайға жету үшін And I had to fly to Лос-Анджелеске LA, ұшуға тура келді. coming to Демек, Dubai. So бұл it's like пандемияға boom, байланысты boom, you know, because of пум-пумға the ұқсайды. pandemic. Қалай болғанда да, Anyway, I was мен there. сонда I had to wait болдым. for Мен my Дубайға flight to рейсімді Dubai. I was күтуім there керек for a болды. week. Мен онда бір апта And so I болдым. took Міне, this мен мына pedicab. велотаксиге You know, like, отырдым. it's like Білесіз a бе? Бұл rickshaw. Үндістандағы рикша In сияқты. India, it's the Бұл rickshaw, but рикша, it's a бірақ bicycle бұл rickshaw. педикап. Және оны And it was driven by жігіт by Мәскеуден келген a kid, 19 жастағы 19-year-old жігіт. kid from Америкада Moscow. ақша табуға тырысады. trying to earn a living in America. Ол So he бізді drove бір us сағат бойы for 1 алып hour. жүрді. Мен тоқтадым. And Ол I had to менен, stop. мырза, And сіз he was миллионерсіз asking me, бе? "Sir, деп сұрады. Are you a millionaire?" Мен And I жай was just ғана wearing my шорт shorts. кидім. Білесіз бе? You know what I mean? Мен I was жай just wearing my ғана шорт кидім. shorts. He Ол said- айтты. Мен So I looked at оған him. қарадым. What makes you think Менің I'm a миллионер millionaire? екенімді қайдан алдың? Because, sir, Өйткені, you know, only, сер, you know, бұл қонақ үйде someone staying біреудің in тұрып that hotel жатқанын, and- және and- дүйсенбі күні түстен and кейін, doing түстен this кейінгідей sort of әрекет like ететінін there's сіз like ғана білесіз. middle Жоқ, of the day, сіз it's жұмыс like істемейсіз. Monday, Менің no, не you're айтқым not келгенін түсіндіңіз working, бе? you know what I Мысалы, mean? Like, сіз how do мұны you қалай get істей to do аласыз? this? He was Ол менен asking бұл me. туралы сұрады. Сондықтан So I мен just жай ғана smiled, күлдім. he said, Оның айтуынша, бұл because of қарым-қатынасқа networking, байланысты. you know? Білесіз бе? Мен I said желіде networking. сөйлесу дедім. So he said, Сондықтан "So you're ол very сіздің өте successful." табысты екеніңізді Well, I'm айтты. not sure Мен about табысты success, how қалай you анықтайтыныңызға define сенімді success, емеспін. Бірақ I'll мен tell you сізге one бір thing. нәрсені айтайын. I Мен made a lot of көптеген failures. сәтсіздіктерге I've ұшырадым. been through Менің failures өмірімде in my көптеген сәтсіздіктер болды. So Сонымен how you табысты define қалай success? түсінесіз? Ол Like he менен was табысты asking me, қалай how do I define анықтайтынымды success? сұрағандай I said, болды ма? I think Менің ойымша, for me, my менің definition of табысқа деген success анықтамам. is the more failures you Сәтсіздіктер have, қаншалықты көп болса, the соғұрлым more табысты successful you боласыз. become. Және бұл And it doesn't тоқтамайды. stop. Бұл Like, менің it's not like, табысты okay, I'm екенімді successful. білдірмейді. Міне, That's it. мен енді And I'm not демалмаймын. gonna breathe Жоқ, anymore. No, жоқ, no, no. жоқ. Сіз You may бүгін be successful сәттілікке today, жетуіңіз and a мүмкін. lot of you Және might be сіздердің thinking you're көпшілігіңіз successful бүгін today. жетістікке жеттім деп ойлауыңыз And that would мүмкін. be your Және failure сіз when you өзіңізді start жетістікке thinking you're жеттім деп successful. ойлай бастағанда, We бұл сіздің always need to сәтсіздігіңіз be болады. Біз hungry әрқашан for бір something. нәрсені If қалауымыз it's no керек. longer Бұл your енді сіздің car, if it's көлігіңіз no longer болмаса your да, house, ол if it's енді no сіздің longer үйіңіз болмаса да, anything that ақшаға money сатып алуға болатын can нәрсе buy, болмаса да, сізде бұл you must құмарлық still әлі де болуы have керек. that passion. Ал And for мен үшін me, оқу, training, адамдармен talking to қарым-қатынасы people, жасау, encouraging them, оларды motivating them, жігерлендіру, turning ынталандыру, them to оларды be көргісі somebody that келетіндерге they айналдыру. people would follow Адамдар and менің believe, артымнан for me еріп, would be мен like үшін бұл менің ең үлкен greatest, жұмысым болатынына I would say, сенетін еді. work. Мен It would үшін be my, like, өзіміз сияқты табысты masterpiece адамдар to жасау create, нағыз шедевр people болар that еді. are they're gonna be ourselves, like, successful people. Сондықтан бұл мен And so that's егжей-тегжейлі kinda like айтпаған қысқа a әңгіме short сияқты. story Бірақ адам that I бұл have, мен not әрқашан into кішіпейіл details, болған but нәрсе, man, it's- және it's, сіз мені негізін I'm қалаушы always деп humble, атайтын and, адамдарды although, білсеңіз де, people, білесіз бе, you guys бірақ call me сіздердің founder, but барлығыңыз all of негізін you are қалаушыларсыздар. Шынымды Honestly. айтсам, әрине, Of course, маркетинг marketing-wise, тұрғысынан you сіз call мені me a негізін founder, but қалаушы деп атайсыз. all of you are Бірақ сіз founders. бәріңіз негізін Thank you, қалаушыларсыз. Japa. Сізге рахмет. Thank you, Жапаға Japa, for керемет the оқиғаңыз үшін unbelievable және story. ең бастысы, And Дато Шримен most қалай importantly, танысқаныңыз және оның you қалай gave your басталғаны version- туралы өз You gave your нұсқаңызды version айтқаныңыз of how үшін you met рахмет. Dato Sri and how you started. Міне, So now, біз келдік. we О, come. my Құдайым, God. ал Why Жапония Japa бізге is the last тиесілі. day? Бұл соңғы күн. Менің даусым I lost жоғалды. my voice. Кішкентай кезімде Ол сені Was he тыңдады listening? ма? Was Ол Dato мені тыңдады ма? listening Yes, to me? yes, yes, Иә, he was ол мені Oh my тыңдады. God. He was Құдайым, watching the ол whole мені time. осы уақыт бойы So бақылап we отыр. gone. Сондықтан Right біз All бүкіл over the әлемді world, араладық. you heard Сіз from Джаданың Бисмарк Japa's фильмі Bismarck, туралы the one and естідіңіз. only. Ол And осы now, аптада алғаш рет бүкіл for the әлемде first time және бүкіл әлемде on this тікелей weekend, эфирде көрсетіліп жатқан broadcast жалғыз фильм. live around the world and the universe. Бәрі Right. жақсы. Біздің негізін founder, қалаушымыз, our көрегеніміз, visionary, миллиондаған the man who's адамдардың өміріндегі responsible оң for өзгерістерге millions of жауапты адам. lives changing positively. Компанияның
компанияны who ғана has емес, built сонымен not бірге only a 23 company, жылдан бері but жұмыс a істеп келе family жатқан отбасын that has құрған lasted адам for және 23 біз күннен years, күнге күшейіп and we are келеміз. growing bigger and stronger every day. So Фтан VCon 2021 бүтін 2021, қай жерде болсаңыз да,
орныңыздан тұрыңыз және wherever you are in the world. 2021 Rise бірінші күні and help me жалғыз дато welcome Шри on Виджай day Ишвараны 1 қарсы алуға of VCon көмектесіңіз. 2021, the one and only Dato Sri Vijay Ishwaran. Guys, you Сізде дато have Шри Виджай Dato Sri Ишвараның Vijay әдемі Ishwaran үйінен өмірі бар. live from his beautiful home. Because Өйткені бүгін tonight, кешке біздің both our екі founders құрылтайшымыз да told me, маған, Патман, the бүгінгі message хабар tonight үйге is қош welcome келдіңіз home. деп айтты. And Егер if we біз are going оларды to үйде welcome қарсы them алғымыз home, келсе, we don't want to оның be бәрі all шамдармен dressed up with және lights дыбыспен and sound. безендірілгенін We қаламаймыз. truly Біз оларды want to өз welcome үйлерімізде them home қарсы to алғымыз our келеді. homes. Рахмет, Thank you, Japa. Thank you, Дүние Anne, жүзіндегі so жарты much for миллион allowing адамға сіздің half a үйлеріңізге million қоныстануға people рұқсат around the бергеніңіз world үшін into көп your рахмет. homes. Anne, Жапа Japa сізден spent басталған саяхаты about 30 туралы minutes өз нұсқасын telling айтуға his шамамен version of the 30 минут story жұмсады. of his journey starting with you. Ал And Анна, Anna, we are so біз сізге grateful өте to you. ризамыз. Ал And бүгін today you дүние have жүзіндегі 500 балаңыз 500,000 of сізден your хабар children күтуде. around the world waiting to hear from you. The one and Жалғыз only дато Шри Dato Виджай Sri Ишваран. Vijay Ishwaran. Ана, менің Anna, you ойымша, have to сіз ана unmute, дыбысын Anna, I қосуыңыз керек. We Біз бұл just туралы talked бұрын about this ғана earlier. айтқан болатынбыз. The most common word 2021 used жылғы in жапондарда жиі 2021 Japa қолданылатын is сөз please дыбысты unmute. қосыңыз. Sati Сети was мұны saying бұрын it earlier. айтқан. Жоқ, No, we still біз can't әлі hear, де guys. жігіттердің дауысын ести алмаймыз. Сіздің Is it тарапыңыздан muted дыбыс from өшіп your қалды ма? side? No. Жоқ. Japa, can you say Яппа, something? бірдеңе айта аласың ба? О, Яппаның Oh, Japa дыбысы is muted. өшіп қалды. Біреу Somebody дыбысты muted өшірді. Japa also. Яппаның да дыбысы өшіп қалды. Yeah, now I енді was мен not able to дыбысты unmute өзім myself. қоса алмадым. Okay, Жарайды. Anna, now can you say Енді something? бірдеңе айта аласыз ба? Жарайды. Дато Okay, Шри so әлі Dato де Sri is still желіден muted. ажыратылған. Ол желіден Is it ажыратылған muted ба? or- Your Жоқ guys па? are Сіздің sleeping, жігіттеріңіз Batman. бетмен сияқты No, Japa, ұйықтап this is жатыр. Жоқ. technological, Бұл технология, the технологиялық technological желі. web. Hey, Бұл shit. ғарыш кемесі. From Okay, the Anna, spaceship. now can you Енді say бірдеңе something? айта аласыз ба? Жоқ. No, no, Жоқ. we still Біз can't hear. әлі Still. ештеңе естімейміз. Here we Біз can бұл hear. жерден естиміз. Біз естиміз. Anna, we can Біз сені hear- we can естиміз. hear you. It's Бұл on жерде. here, but Бірақ you're- сіз осындасыз. I cannot hear, Мен VJ. VJ-ді Yeah, естімеймін. I cannot. Мен алмаймын. Жарайды. Okay, can we try Қайталап again, көрсек or- болады ма? Әлде Дато Does Шри Dato мұны Sri- істей ме? Бізді Well, to бүкіл әлем everyone бойынша watching бақылап around the отырғандардың world, барлығына welcome технология to әлеміне қош technology. келдіңіздер. Бәрі Alright. жақсы ма? Are Бізде we okay? бәрі жақсы ма? Oh, so Сіз you're мұнда unmuted here, дыбыссыз, but Dato Sri бірақ side is Датостың айтуынша sound is not coming. дыбыс шықпайды. Бәрі okay жақсы. Бұл This is a мүлдем very ерекше unique жағдай. situation. Anna, is Ридван Ridwan осында there, ма? Anna? Иә, Ридван, Yeah, Ridwan, сізде жүйеден шығып, you may have to қайта кіру log off қажет and болуы log in мүмкін. again, Өйткені біз because бұл we жерден hear естиміз, here, but we бірақ don't ештеңе hear- естімейміз. Сіздің Is the- дыбысыңыз you are өшірілген, unmuted, but бірақ we біз can't сізді hear you. ести алмаймыз. You are Сіздің unmuted, дыбысыңыз but we can't hear өшірілген, you. бірақ біз сізді ести алмаймыз. Ridwan? Actually, мен I'm VJ-дің muting VJ дыбысын so he өшіремін. cannot, Сондықтан say ол мен bad туралы things about жаман me. сөйлей алмайды. No, Жоқ, I'm just kidding. мен жай ғана қалжыңдап Okay, It's we тұрмын. still, got what's to- going on? Yeah, we're just trying to- Біз мұны істеуге тырысамыз. The Дыбыс sound input Датури is not жағынан coming from шықпайды. Dato Sri side. Okay, Ridwan, Ridwan, we are біз not сенен getting дыбыс sound алмаймыз. from your side. Біз We are тек only getting көрнекі the ақпаратты visual. аламыз. Okay, Anna, Бас The жоспарда master plan has ешқандай no flaws. кемшіліктер жоқ. Біз We need сізді to log жүйеден you off шығарып, and log жүйеге you in қайта again. кіруіміз керек. Japa Сіз and I күтіп will do a тұрғанда, dance while Жапа waiting. екеуміз билейміз. Жарайды. Alright, just Маған give me 30 30 секунд уақыт seconds беріңіз. to Мен all бүкіл the әлем бойынша participants барлық around the қатысушыларды world. шақырамын. Alright, Жарайды. Фанға welcome қош to келдіңіз VCon and және welcome to технология the age ғасырына of қош келдіңіз. technology. Мен And I'm Дато so Свимен grateful that Жапаға Dato Sri мұны and өз Japa үйлерінде decided өте to do this оңаша from their жерде homes, жасауды which is a very шешкендері private үшін place. өте ризамын. And- Біз and олардың сізді We өз wanted үйінде them қарсы to алғанын welcome you қалаймыз. home to their home. Осылайша, your ұлы Дато Шри Chance Виджайды to тыңдау hear the мүмкіндігіңіз great one, тура Dato 15 Sri секундқа Vijay, has been кешіктірілді. delayed by exactly 15 seconds. Бәрі Alright, and we'll жақсы, get Dato біз Sri Дато back Шриді and you will be қайтарамыз. able to Сонда hear сіз біздің the тәлімгеріміз voice бен of our көрегеніміздің upline дауысын and ести visionary. аласыз. Жоқ, No,
Біз We әлі still can ештеңе hear. естімейміз. Бұл дәл сол Zoom It's the same есептік Zoom account, жазбасы. right? Солай The емес Japa пе? and Dato Онда on. Жапа мен Дато жазылған. Okay, Жарайды. so everything is Сондықтан okay here мұнда бәрі except- жақсы. Мені естіп тұрсың ба? Yes, yes. Yeah, Бәрі fine, жақсы. fine. Бәрі жақсы. Енді Can you hear мені me now? естіп тұрсың ба? Иә. Yes. Қош келдіңіз. Welcome home. Мен үйдемін. Vanakkam, Datoshri, vanakkam. Үйге Welcome қош home, келдіңіз. Beacon. Қош келдіңіз. Welcome, Datoshri, Қош welcome. келдіңіз. Thank you, Рахмет, Дато. Datoshri. Thank Рахмет. you. Thank Рахмет, you, Дато. Master Datoshri. Мінекей, So- мен сен үшін тұрдым. Сен Beautiful, әдемісің. Anna. Маған сенің I love көйлектерің your қатты batik ұнайды. shirts. It's Бұл been a экономика tradition of факультетінің Econ. дәстүріне айналды. Anna, thank Бізді you for әдемі allowing us үйіңізге into your кіргізгеніңіз beautiful үшін home. рахмет. Тағы да Once again, қайталаймын. Anna, Дәл қазір дүние 500,000 жүзіндегі of your 500 children балаңыз around the сізді world және Жапаны watching you and бақылап Japa отыр. right now. They are Олардың all yours, барлығы Anna. сенікі. Білесіз бе, Well, the dream мен has always әрқашан been мұны that, өз you know, we үйімнен can do сіздің this from үйіңізге my дейін home to жасай yours. алатынымызды армандайтынмын. Traditionally, Дәстүр бойынша, when I walk мен around стадионды the stadium, аралап жүргенімде, мен I say сендерге to you барлығына, guys, мен to үйге бара everyone, аламын ба, деп айтамын. Can I come home? Бұл Your сіздің home. үйіңіз. Бірақ But бүгін мен today, мұны өз үйімнен I'm жасай able to аламын. do this from my home. Бұл So шынымен де truly, керемет. this is a miracle. Өйткені Because from менің my үйімнен home to сіздің yours, үйіңізге this is a саяхаттау. dream that I Мен would have ешқашан never been able to елестете resist. алмайтын арман. I Менің don't think ойымша, that neither Жапада, Japa nor мен де I мұны бүкіл dreamt that we әлемде would be жасай able to do алатынымызды this армандаған жоқпыз. across the world. Және And біз it's мұны amazing істей that we can алатынымыз do this. таңқаларлық. Despite Пандемияға the байланысты various әртүрлі challenges of the мәселелерге pandemic, қарамастан, сіз білетін The жалғыз one нәрсе, thing біз that, бір-бірімізге әлдеқайда has жақын болдық. happened is we have come a lot closer to each other. Бірақ дәстүрлі сәлемдесу traditional welcome немесе we call біз every қазірдің organization өзінде department. не істедік? Біз қазірдің өзінде жасадық. Бірақ содан кейін. Anna? Кіресіз бе? Yes, Иә, Anna. сер. Сіз Have мұны you already әлі done it? жасадыңыз ба? Әлі Not ерте, yet, not әлі yet. ерте. We have not Біз done your сіздің traditional welcome дәстүрлі to Vicon. қан сәлемдесуіңізді әлі өткізген жоқпыз. Are Дайынсыз you ба? ready? Иә. Yes! Are you? Мен I білемін. know. Мен I know бұл this is дәстүрлі not having қол the алысу емес traditional екенін arms. білемін. Бірақ бұл біршама жақынырақ. It is Солай емес somewhat пе? more intimate, is it not? Мен сенің This is үйіңде, like as if сенің I'm әрбір sitting in your үйінде, home, each сенің of your- әрбір орталығыңда, If each of your қай жерде senses, болсаң wherever да, you are, әлемнің бір which part бөлігі of the болсаң world да, I'm sitting there иә and I'm осында talking to you отырып, сенімен, one-on-one, both Жапамен де, Japa менімен and де me. жеке сөйлесетін сияқты. So, Біз әдетте сессиямызды қалай We бастағанымыз usually туралы begin our сөйлесуден session бастаймыз. talking about Өйткені how we сіздердің began. көпшілігіңіз мұны Because a great ешқашан number of естімегенсіз, және have never біз heard оның this. әртүрлі нұсқаларын ала And бастадық. we have different versions of it as we Жылдар go along ұзарып, with because the years get естеліктеріміз longer, аздап. our Білесіз memories бе, get a little сәл bit, күрделене you түседі. know, a little bit more elaborate. Бірақ most Жапонияның of what Japa айтқандарының said is көпшілігі true. шындық. Almost all of it, Барлығы actually. дерлік шындық. And, Менің көзқарасым you know, бойынша, мен Жапаға біздің the only thing is, өміріміздің from my ең side қиын of things, сәттерінде you know, бірге болғанымыз үшін I was grateful ризашылығымды білдіргенімді That білесіз. Japa was there at very critical points in our existence when we started together. Серіктестік importance of building a орнатудың partnership және and- ұзақ and the мерзімді importance of серіктестік building a құрудың partnership that маңыздылығы lasts тек бір нәрсеге It's байланысты. simply about one thing only, Және and that бұл біз is қалыптастыратын the сенім. trust that we build. Оның It's based негізі, on, you біз know, us алдымен доспыз, being содан friends кейін first. отбасымыз. And eventually family. Мен And, Япа екеуміз I'm ever кездескен grateful, күні that саяхатымыздың the day that басталғаны Japa үшін and тағдырға I met, шексіз ризамын. Our journey began. Қазір Now, бізді you know, жақындастырған it is pretty much көптеген түрлі incidental оқиғаларды that бастан we went through a өткергеніміз number of кездейсоқ болды.
different Бірақ соған experiences қарамастан, that brought us бұл closer together. оқиғалар But бізді күштірек, having said that, төзімдірек және күштірек етті. The Алдағы experiences 23-ші жылдағы nearly made us қиындықтарды stronger. жеңуге бейімделген. tougher and fitter to meet the challenges of the next 23 years. Бұл It's been керемет awesome. болды. I, Міне 25 years actually. 25-ші жыл болды. It's Бұл been чапатаның an 100 awesome жылдығының quarter of a таңғажайып century. бөлігі болды. Thank you Сізге very көп much. рахмет. Және And, серіктестерімізге to the рахмет. partners, Балалар, guys, біздің саяхатымыз Жапамен our journey танысқан сәттен бастап continued. жалғасты. Содан кейін You know, әртүрлі from the time we кезеңдерде met Japa біз onwards, сіздердің at different көпшілігіңізді junctures, we met кездестірдік. so many of you. Донна, Donna. жағдайымыз қалай? How are we doing? Көрдіңіз бе? Донна Donna is жағажайдағы a қоянды classic асырап example of алып, being able демалысқа to шығудың have beach классикалық money and үлгісі retire болып табылады. because she's actually Өйткені ол not шын too far from мәнінде the beach out жағажайға there. жақын So жерде тұрады. Демек, that's, бұл пассивті табыстың classic классикалық example үлгісі. of passive income, so to speak. Ол How's it жақта out жағдайыңыз there? қалай? Very Оқшауланғаныңыз good to өте be жақсы, isolating, бірақ оқшауланбағаныңыз өте жақсы. but not be isolated. Маған сіздің I like аралыңызда the fact какао that you can өсіріп sit there отырғаныңыз in your және island әлі де growing бүкіл cocoa әлем бойынша and істеп still be жатқан part of барлық everything that we do істеріміздің around бір the world. бөлігі бола алатыныңыз ұнайды. That's Бұл awesome. керемет. Бас DG. директор. Chocolate Сізге for you. шоколад. Иә, Yeah. қайырлы таң. Dr. Shri. Көп Good жылдар morning. бір-бірімізді көрмедік. Бұл таңғажайып It's an саяхат awesome болды. journey. Бұл The соңғысы. last- I have Мен to thank сізге, you both, DG DG and мен Donna, Доннаға, менің for some of the өмірімдегі most ең exciting қызықты times in my сәттеріңіз life. үшін, және And сіздің must be өміріңіздегі yours as well. ең қызықты сәттеріңіз үшін Albeit, алғыс айтуым you know, керек. Бұл кездейсоқтық болса да, coincidentally, but бұл still, қызықты you must несиелер admit they were болғанын exciting мойындауыңыз керек. Бұл өте Very өте true, дұрыс. Dr. Shri. In Сіз fact, менің үйімде it seemed like only презентация yesterday жасап when you were doing жатқанда, the presentation бұл at my кеше ғана house. болғандай болды. Әлі есімде. I still Бұл remember маған you кеше ғана only болған сияқты yesterday. көрінді. Wait a minute, DJ DJ did a презентация жасады ма? presentation? I Мен didn't see оны that. көрмедім. Сіз You ол were- жерде you were there DJ with- Жапанмен with бірге DJ болдыңыз. Japan. No, Жоқ, but he was бірақ not the one who тұсаукесерді did the ол жасаған жоқ. presentation. Жоқ, yes. жоқ, ол бәрін No, өзі he did the жасады. closing. Ол But қорытынды when you сөз say сөйледі. Бірақ presentation, you сіз know, like презентация the дегенде, сіз this, білетін you know, сияқтысыз. circles. Бұл шеңберлер. Yeah, the Иә, circles. бұл шеңберлер. Иә, Yeah, and VJ және was not VJ able сізді to жаба close алмады. you. Иә, мен Oh, әлі де right. байланыста He was болдым. still on Ол the- үнемі he was on телефонмен the phone сөйлесетін. all the time. Дәл солай. Yeah. Сондықтан Exactly. оны So he ешкім could not жаба be алмады. closed by Өйткені anyone. ол This жабылған. was so And he was close. Ол locked. пәтер жалдап тұрды. He was Білесіз бе, launching, you know, ол біреумен texting. хат He жазысып was like- тұрды. Бұл It actually сияқты took a couple of болды. weeks Мен for me бұл before it нағыз clicked бизнес in my екенін mind, түсінгенге VJ, that дейін this was a real маған business. бірнеше апта қажет болды. VJ, ол бәрі did the дұрыс math. есептемеді. Иә, Yeah. бұл біздің саяхатымызды Well, дәл that's where осы our жерден journey бастады. began, but it was Бірақ a- бұл өте it was a қызықты very уақыт interesting болды. time. Of course, Әрине, PG would PG not have ол known жерге that we had мұржадан to probably өтуіміз get керек there in екенін deeply, біле but алмады. Бірақ those are бұл things біз we do not талқыламайтын discuss. нәрселер. Бұл рас. Сонымен қатар, That's true. ол мен Besides, үшін it would not үлкен have мәселе mattered to болмас me еді. very much, Өйткені Dr. Shri, біздің because қарым-қатынасымыздың басында early мен on in әрең our болған кезде relationship when I сені had Джекпен barely known you танитынмын. and Japa, Әйтеуір мен somehow және me менің and my отбасым family саған trusted you a үлкен lot, you сенім know that. артты. Мұны өзіңіз де білесіз. it was Иә, a- солай болды. Trust is Сенім a very біздің important thing қарым-қатынасымызда in our өте relationships маңызды and нәрсе all of және the, біз әртүрлі different серіктес big partners, I болғанымызға think that has қарамастан, been the bridge бұл that бізді has brought us біріктірген together. көпір болды деп ойлаймын. Өздеріңіз you know, білетіндей, саяхат the journey continues from мен TG Доннадан and жалғасуда. Donna. Бір We have жерде the lion бізде from пен Punjab жақтан somewhere келген out there. арыстан бар. Бұл Ranjit Ранжит Singh. Синг. Ане. Иә, Yes, бұл Dr. Датошри. Shri. Good Қайырлы кеш, evening, Датошри. Иә. Yes, Сізбен Baba. танысқаныма Ане, қуаныштымын. right now the Дәл қазір байқауға participants қатысушылар only seeing сізді you тек on the экранда screen. They көреді. can't see Олар the V әлі partners V yet. серіктестерін көре алмайды. Ah, Жарайды, okay, жарайды, okay, жарайды, alright. жарайды. So I'm gonna bring Сонымен, the- осыдан I'm кейін gonna мен bring the V сізден partners және up Жапониядан after this. кейін V After you and серіктестерді Japa. шақырамын. And then I'll Содан bring the кейін V V partners up. серіктестерді сол жерге шақырамын. Бәрі жақсы. Жарайды. Well, Жапония. Japa, Иә, Yes. мен the thing аздап that, үйреткім I would келетін like to нәрсе, correct a little білесіз bit бе, is that, мен сізді you know, тет атет шебері деп атағаным қандай да бір I'm not фантастика so немесе sure that, өтірік екеніне сенімді емеспін. calling you master of the one-to-one was one-on-one was some kind of fabrication or a lie. Бұл It was сіздің your күшіңіз бен strength шеберлігіңіз and болды. skill. Сіз Perhaps оны not сол something кезде that you түсінбеген боларсыз. Actually, Бірақ you know, сіз were able to әрқашан солай recognize at the болдыңыз. time, but you have always been that. Бұл It's оңай. your strength. I didn't- Мен бұған I didn't сенбедім. believe that VJ, VJ сіз until маған you told айтпайынша, me
Олар маған айта берді. Және бәрі маған жеке шебер екенімді айта бастады. Сондықтан мен келістім. Бұл бір-біріңіздің көздеріңізге қарауға болатын кезде жақсы болады. Және сіз мұны өте жақсы істеп жатырсыз. Өйткені менің ойымша, бұл туралы біреумен сөйлесуді бастамас бұрын бір нәрсеге сену керек. Және бұл сенімде сіздің күшіңіз бар. Мен оны адамдармен сөйлесу және оларды сендіру үшін пайдаланғаныңызды жақсы көремін. Және бұл мені өз ісімнің шебері етеді. Сондықтан олар бұған сенеді. Мен бұған әрқашан сендім. Мен оны әрқашан түсіндім. Олар отты. Сіз әкелетін құмарлықты сатып алды. Сіз мұны Филиппинде білесіз және есімде сақтаймын. Мен оны шынымен жақсы есімде сақтаймын. Сіз білетін басқа да тақырыптар болды. Сіз білесіз бе? Таңертең ерте серуендеуден бастап. Бұл 2 жылдық құлдырау болды. Мен бір жағынан шағын кранмен айналысамын, ал екінші жағынан спортпен айналысамын. Ал сіз жаттығуға қатты құмар болдыңыз. Бұл шынымен де солай. Иә, дәл солай. Мен қазір биджеймен айналысамын. Бірақ бұл бізді бірге жұмыс істеуге мәжбүр етеді. Өйткені біз әртүрлі ортадан шыққанбыз. Иә, бірақ біздің саяхатымыздың қалай басталғаны және алғашқы презентациялардан қалай бастағанымыз әлі есімде, солай емес пе? Мен презентацияларға тым көп көңіл бөлмеген шығармын. Өйткені мен әрқашан адамдарға көбірек көңіл бөлетінмін. Иә. Және сіз білесіз бе, мен үшін оларды алу және дұрыс адамдарды табу әрқашан ең үлкен қиындық болды. Сондықтан мен адамдарды іздеймін және менің ойымша, бұл біз бірге жасаған нәрсе. Бір кезде мен жапа шегуді бастадым. Менің айтайын дегенім, егер сіз дәл қазір халық экранына қарасаңыз және бізге қарап тұрған экранға қарасаңыз, онда сіздің барлық төменгі сызықтарыңыз бізді қоршап тұрғанын көресіз. Мұның бәрі бір сәтте өткенге дейін байқалады және бұл керемет. Менің ойымша, егер олар сіздің жапуды қалай орындайтыныңызға қараса, олар мұны істей алатынын түсінеді. Егер олар саған қараса, мен мұны істей алатынымды сезеді. Мұны кез келген адам жасай алады. Және бұл өте күшті мәлімдеме. Сондықтан, менің істеген ісімде сол сәтте сенің жаныңда болудан басқа ерекше ештеңе жоқ. Және біз оны бірге тұрғыза алғанымыз өте жақсы болды. Сол күндерден тағы не есіңізде қалды? Мен Аралға саяхат жасағаным, Аралға желілік саяхат жасағаным, қауіпсіз болғаным, теңіз ауылына шалққаным, әмиянымды жоғалтқаным есімде. Мен Умаялдың сіз жоғалтқан кезде қатты ашуланғанын бірінші рет көріп тұрмын. Әмияныңыз. Umaya gets so angry when you lost your wallet. Бұл қабырғада көп ақша жасырылған және, өйткені сіз велосипед тебуді білмедіңіз. Білесіз бе, сол күні біреу қатты қуанды. Сондықтан, мен мұны өте жақсы есімде сақтаймын. Содан кейін жол бойында бір жерде Куна, Патман, Ранджит пайда болды. Екеуің де сөйлесе бастағандарыңнан бері екеуіңе де бір сұрағым бар. So since both of you started talking, I have a question for both of you. Саяхатты бірге бастаған екі іскер серіктестің 23-ші жыл бірге бола алатынына сену қиын. Бұл естімеген нәрсе. It's unheard of. Кез келген түрдегі серіктестіктердің көпшілігі ұзаққа созылмайды. Мен ұзаққа созылмайтын некелерді білемін. Бірақ жапа екеуіңді бірге ұстауға не кедергі болды? Сізді осындай бірлікте ұстауға не кедергі болды? Бұл дұрыс сөз екенін білмеймін бе? Сіздің көзқарасыңызбен, жолыңызбен осындай бірлікте болуыңызға не кедергі болды? Біз әуел бастан дос болдық. Менің ойымша, бұл ең маңыздысы. Сайып келгенде, ол менің досым және ағам.
Джафа, және одан да көп. And I Менің think ойымша, also VJ is VJ-де that we біз оған don't, қызғанышпен қарамауымыз we керек, don't тырыспауымыз try- керек, we тырыспауымыз don't керек try деп to айтады. envy her. Біз мұны We don't- істемейміз. I don't Мен envy сені you, VJ. қызғанбаймын. That's, VJ, I think, менің very ойымша, important. бұл өте маңызды. Сіз Despite you көшбасшы taking рөлін on, алғаныңызға the қарамастан, role серіктес болғаныңызға leadership, қарамастан, біз тең although құрылтайшылар деп we're partners, аталатынымызға but I would қарамастан, always see мен you сізді always first әрқашан as an иерархияда upline, бірінші despite орында our көремін. so-called Сіз being мен үшін co-founders. әрқашан көшбасшы You болып always қала remain an бересіз. upline to Және me. менің And I ойымша, think that's make a бұл lot өте of маңызды. difference, because we all also Өйткені had бұған founders дейін бәрімізде де құрылтайшылар that болған. always Олар thought, no, we're әрқашан equal жоқ. with him. Біз онымен And теңбіз so деп ойлайтын. there's Сондықтан competition in көшбасшылық terms үшін of, бәсекелестік бар. taking Сондықтан leadership. сіз қасыңызда болған And that's why кезде when мен you're around, I әрқашан would тыныш always боламын. just be Және сізге quiet сөйлеуге and мүмкіндік let you беремін. speak. Мен You know, I бәсекелесуге would not try тырыспас to едім. compete Және and- әрине, Because I біреудің would бәсекелескенін I'd ешқашан never see a көрмес едім. Мен I ешқашан would never compete сенімен with you. бәсекелеспес I think едім. that's Менің one main ойымша, thing. бұл ең маңыздысы. Біздің Well, we each әрқайсымыздың have our, өз күштеріміз бар. different, Солай емес пе? strengths, right, Jobs? Иә, Yeah. мен I'm сізбен not gonna compete йога, with you when it тайци comes to цуан, yoga, және сіз tai жақсы chi, істеп жатқан you барлық know, нәрселер and туралы the whole lot бәсекелеспеймін. else that you do so well. Иә, біз And желіге your way қосылған кезде, сіздің mine are a көзқарасыңызда, little different when менің we көзқарасымда approach, you know, біршама the ерекшеленеді. network. Және бізде бұл And өте it's beautiful жақсы. to have Тұз that бен salt and бұрышты pepper араластырыңыз. mix. Солай емес пе? Right? Сондықтан So that's бұл very өте important. маңызды. There's Бұл no нәрселерде question that there is тепе-теңдік a бар balance екеніне in these күмән things. жоқ. Біз We бірге work together жұмыс істейміз. because we Өйткені balance біз each other. бір-бірімізді теңестіреміз. You Алғашқы know, күндері in the early days, жапас, Jakarta, it мен was you кейде that тым slowed me down. агрессивті болып, When, кез келген I was сәтте a little bit төбелесуге too дайын aggressive болған кезде, sometimes. мені And баяулатқан сен ready to едің. go into battle at the Ақырында drop сен of a маған, hat, you would say to me, Джек, Jeff, you білесің know, бе, бұл туралы let's тағы think бір this over рет again, ойланайық. you know, let's Бұл give this адамға тағы person бір another мүмкіндік chance. берейік. Жүр, Let's асықпайық. slow it down. Және And сіз you ақылдың were дауысы that болдыңыз. voice of reason. Ал мен And, ол I was a кезде little bit Жапонияда more жүргенде бір шама Hot under ашуланшақ the едім. collar in those days, Jakarta. Әсіресе, Especially with, естеріңізде our болса, original, біздің алғашқы серіктестіктерімізбен. partnerships, so to speak. If you remember. Иә, Yeah. мені қатты Well, what scared me the most is when you біз барамыз. said, Біз басқа Japa, нарықтарды we ашуды have to бастауымыз start керек opening деп up other айтқанымызда markets. болды. Because Өйткені біз we were өте pretty much қуаныштымыз. happy. I Мен was сол very кезде much happy with the Филиппиндегі sales сатылымға going on өте in the риза болдым. Philippines that Сонымен time. қатар, And сіз you said you're going to Гонконг open пен up Малайзияда Hong Kong корпоративтік and тұтынушылар үшін кеңселер Malaysia, ашатыныңызды do айттыңыз. corporate. I Мен said, бір wait a минут minute, тұрыңыз. means the Бұл Philippines would be Филиппиндегі supporting сатылымдарды қолдайтын. the sales in the Бұл орындарды Philippines would be қолдайтын supporting білдіреді деп those ойладым. places. Сіз And you маған, told me, "Япа, Japa, we біз cannot put барлық our egg in one жұмыртқаларды бір basket. себетке сала We алмайтынымызды got to start айттыңыз. opening Біз up базарларды markets. So ашуды when бастауымыз something керек. happens, Сондықтан бірдеңе болып So, and жатса, it did ол happen. солай болады. Бізде You know, we Филиппинде had біраз some қиындықтар challenges in the болды. Philippines, Бірақ but when the Филиппинде challenges in проблемалар the туындаған Philippines кезде came, біз Малайзияда, we were already Сингапурда, doing sales in Филиппинде, Malaysia, Индонезияда Singapore, сатылымдармен айналыстық. Indonesia. So it Сондықтан was really, мен шынымен I де could not imagine ашылмайтынымызды if елестете you know, алмадым. we didn't open. So it Сондықтан was very сіз мұны strategic істегеніңіз thinking. өте стратегиялық that you did ойластырылған that. шешім болды. Is, Бұл біз сол кезде жаһандық деп ойлаған нәрсе. Оның артында белгілі бір күш тұрды. Біз оны Гонконгқа жеткізген кезде, бұл жай ғана Гонконг біз үшін жаһандық әрекеттерді жүзеге асыру үшін тамаша орын болғандықтан болды. Сондықтан біз әр жолы сәл жоғарырақ, сәл драмалық, сәл күрделірек нәрсеге ұмтылдық. Тіпті бүгінгі күні де команда әрқашан осындай болды. Бірақ менің ойымша, біз 23 немесе 25 жыл бірге болдық. Өйткені біз бір-бірімізден өте ерекшеленеміз. Менің ойымша, таныстықта сенімнен гөрі көп нәрсе бар. Біз отбасымыз. Біз бір-бірімізді білеміз, және бұл жерде болу өте ыңғайлы. Және бұл бізге сенімділік береді. Мен сіздің бұрын кездескен кейбір қиындықтарды жеңу үшін басқа біреудің емес, Жапамен айналысқаныңызды қалаймын. Рахмет, Виджай. Сондықтан біз шынымен де өте қиын сынақтарды бірге бастан өткердік деп ойлаймын. Иә, біз жапон тілінде ғана емес, көптеген жағынан серіктеспіз. Иә. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Барайық. Иә.
Келесі The next сұрақ. question is, Жапа екеуіңнің соңғы what would you and 23 Japa жылдағы consider ең үлкен as жетістіктерің your қандай болар greatest еді? accomplishment, your greatest achievement in the past 23 years? Ең The үлкені. greatest. Аумин. Amen. Иә, Yes, and бұл да солай. Менің I think this ойымша, is it. бұл солай. Біздің ең Our үлкен greatest accomplishment жетістігіміз has always been әрқашан адамдар people. болды. Yes. The Өйткені fact that біз we мұны can- дәл қазір the жасай fact that we аламыз can do және this осы right now and уақытқа reach out to дейін as қанша many people адамға as қол we have жеткізе done. аламыз. Менің I айтайын mean, you дегенім, remember back олардың when бізге they were сандарды talking numbers to айтып, us миллиард and долларлық asking белгіні us қашан when are we going ұзатуымызды to break this сұрағаны $1 billion есіңізде ме? mark? Иә, Yes, I remember. есімде. Кейбір And журналистер some journalists was, мені you know, жай knocking ғана the heck out of me and ашуландырды. said, Мен I've ешқашан never миллиард considered, долларлық белгіні you know, ол мақсат ретінде the $1 billion қарастырған mark емеспін as a- дедім. as a goal. Бірақ миллиард жүректі reaching a жаулап billion алу hearts, әрқашан менің that has мақсатым always болды. been a goal. Иә, Yes, солай емес пе? Және And бұл that бүгінгі remains a күнге goal дейін today. мақсат болып қала Yeah. береді. Иә, сондықтан I have мен always әрқашан counted жеңістерім мен my жетістіктерімді victories, my адамдар successes тұрғысынан in terms of бағалайтынмын. Менің My қазынам, treasures, байлығым, my wealth, my байлығым assets адамдар. are people. Және And бұл that's you. сөзсіз. Бұл әрине That's exactly бәріңіз, you, all of біздің you, the серіктестеріміз, бізді Everyone listening тыңдайтындардың out бәрі, there, people who бізге have been берілген, loyal to біздің us, who жағымызда work by our жұмыс side. істейтін адамдар. It is Бізді always шынымен amazing to сынаған me how, ең қиын in our кезеңдерімізде deepest, darkest hours, адамдардың during бізге the қалай times when төтеп we have бергені been мені truly әрқашан challenged. таңғалдырады. People have stood by us. Бізге People адал болып қалған, who have remained жауапкершіліктен loyal to us. немесе біз бастан Who өткерген have not, сынақтардан қашпаған shirked адамдар, олар From шынымен де the біздің жағымызда responsibility болды. or the challenges that we had to undergo, they actually stood by us. Бұл And мен үшін that ең has been керемет the нәрсе most болды. wonderful thing for me, Japadas. Ал How сен about ше, you, Жапония? Japa? Иә, Yeah, DJ, мен like Петманның Fatman менен asked me дәл the осы same туралы thing. сұрағанын жақсы And көремін. Және basically I мен told оған him, менің for me, жетістігім шын мәнінде success жаттықтыру, that I consider тәрбиелеу және дәл is қазір actually, қол being жеткізген able to жетістіктерімізге train, қол educate, жеткізу and- қабілеті деп санайтынымды and reach where айттым. we are right Білесіз now, бе, having, біз қандай да бір жолмен thousands of олардың people табысқа жетуіне that we көмектесетін could somehow мыңдаған be part адамдардың of бір helping бөлігі them, бола аламыз. be successful. Енді And менің көлігім де, I үйім де, have, it's no ақшам да longer жоқ. the cars, no a house or money that's done. Бұл бірнеше жыл That was бұрын the ғана first болған. few Қазір years. бітті. Көлік Now өте it's- ұзақ уақытқа созылды. Өйткені Жақсы. Yeah, жыл because сайын every year жаңа there's a көлік new шығады. car, you Менің know what не I mean? айтқым Like, келгенін I don't- түсінесіз бе? I've- Маған телефондар мен I've- басқа the да phones заттырмайды. and all of Менің that айтайын thing, I дегенім, mean, дәл қазір right сіз now серверлер even, деп атайтындар да сізге тегін what do you телефондар call беріп it, жатыр. servers Менің give не you free айтқым phones келгенін now, түсінесіз you бе? know what I mean? Өйткені Because сіз you're оны using көп it a пайдаланасыз. lot. They Олар give you сізге free тегін phones, телефондар right? береді. I'm Мен not тіпті even басқалар like- сияқты емеспін. Бұл шын It's really мәнінде DJ. DJ. It's Маған like сіздің what you say. айтқаныңыз ұнайды. I'm with Мен you. сізбен It's the келісемін. network that Біздің we have бүгінгі today таңдағы is the желіміз greatest біздің asset. ең үлкен байлығымыз. The people Бізде we have бүгінгі today. күнге дейін бар адамдар. The Бұл қарым-қатынас. relationship Бұл and- біздің тәжіміздегі асыл тас. Yeah. Иә. That's why Сондықтан I was мен also, бұл тарихтағы saying ең that маңызды this оқиға екенін VCon is the айттым. most Түсінесіз бе? important Ви кнап. event in, the V, QNET. Бірақ мен But, қарап отырғанның everything I бәрі look at адамдардың is көзқарасымен measured in terms of өлшенеді. people. Мысалы, So, for біз instance, не істей аламыз? what we are able to do. Мен I was, кеше ғана ASEAN just reminds me, I was көшбасшыларының addressing форумында the сөз ASEAN сөйлегенімді Leadership Forum, есіме түсірдім. Ол да менің туған күнімде болды. the day before yesterday, which happened to fall on my birthday as well. Сондықтан So, мен сол күні it жүрегіме was very жақын interesting нәрсеге, that on that атап day I was айтқанда able to address ASEAN something тұжырымдамасына close to my heart, жүгіне which is алғаным өте the қызықты болды. concept of ASEAN. Енді айтыңызшы, Now, неге дәл why ASEAN the concept of тұжырымдамасы? ASEAN? Because Өйткені ASEAN ASEAN is табиғаты very бойынша much біздің the concept of Енді ASEAN. айтыңызшы, неге дәл ASEAN Now, тұжырымдамасы? why the concept Өйткені of ASEAN? ASEAN табиғаты Because бойынша ASEAN is біздің very much проблемаларымызға similar және in желілік nature to our маркетингтің challenges қалай and the жұмыс fact how істейтініне network өте ұқсас. marketing works. Егер біз ASEAN, ASEAN-ны 10 if you break қатысушы up the елге 10, бөлетін болсақ, member countries, олардың none ешқайсысы of them әлемдік could рейтингте stand лайықты in the орын ала world алмайды. in any ranking Олар whatsoever. үлкен мемлекеттер they болар would be еді. bigger Егер nations. бұл мүмкін болса, If at all, Индонезия Indonesia, халқының because of санына its байланысты population, may белгілі have бір some салмаққа weight. ие болуы мүмкін. Singapore, because Сингапур of its, жүлге байланысты. GDP, Бірақ бұл but негізінен basically, мынаған байланысты. boil down Жекелеген to the елдер. individual ASEAN nations, ештеңе ASEAN емес. is nothing. Бірақ But when олар they come 600 together, миллион адамды біріктіргенде, 600 олар million сауда people. блогына айналады.
Now they become a trading Олар bloc. әлемдегі ең ірі экономикалық державалардың бестігіне Arguably кіруі in the мүмкін. top 5 economic, powers in the world. ASEAN жиналған кезде When ASEAN барлығы comes тыңдау together, керек. everyone Бұл has to ең listen. жылдам It's the дамып келе fastest жатқан growing, экономика немесе economy, ең жылдам or the дамып fastest келе growing жатқан middle орта class. тап. Осылайша, So ASEAN, ASEAN Үндістан sits мен in Қытай, between India Азия and мен China, in Еуропа, between ақш пен Asia Азия арасында and Europe, in орналасқан. between US Және ол and географиялық Asia. жағынан да, And it sits экономикалық жағынан да geographically as well as орналасқан. Бірақ economically. біз бірігуіміз But керек. we have to come Мен бұл together. туралы This is what I айттым. Мен understand. мұның бәрі I said бірнеше the жыл concept бұрын of басталған ASEAN, ASEAN which is тұжырымдамасы how Қытай it began болсын, all those years ақш ago, болсын, was for us to Үндістан stand болсын, against the кез келген үлкен bigger ұлт forces болсын, out there, be үлкен it күштерге China, be қарсы it тұру US, екенін айттым. be it India, be it any bigger nation. Сол сияқты біздің Now, жұмыс likewise, істеуіміздің себебі the біз reason елдерді, why касталарды, we таптарды, work мәдениеттер мен is because діндерді бөлеміз. we basically cut across countries, caste, class. We cut across cultures. We cut Бізге across кедергі religion. There is келтіретін немесе nothing арамызда that кедергі should жасайтын ештеңе interfere жоқ. or create a Біз barrier бірміз. between us. We Менің are сүйікті one. ұраным, My соңғы favorite 35 slogan, аптадағы сүйікті my ұраным. favorite slogan over Маған the бұл last 35-ші апта 35 екенін week on айтты. Temple. This is the Сондықтан бұл 35th керемет week on, балалар. so that's Иә, amazing, guys. 35 Yes, жаста, 35. соңғы 35-ші жылда біз So, көптеген over the және last көптеген 35 сөз week on, there are тіркестерін ойлап таптық. Және олардың көпшілігін catchphrases that we жақсы came up көремін. with. I love Бірақ many of менің them, but басымда the one that жиі stays қалатын in my жалғыз head нәрсе біз often бірміз. is we are one. Бұл біздің жалғыз And және that is ең our күшті single досымыз. most powerful phrase. Сондықтан мен So, кеше when I ASEAN addressed көшбасшыларының the ASEAN форумында Leadership сөйлеген Forum сөзімде сайып in келгенде yesterday, бізді I күшті ететін reiterated нәрсе that point, күш that жігерімізді ultimately біріктіру екенін тағы what бір would рет make us атап strong өттім. is for us to come together. Сонда біз шынымен Then күшті боламыз. we truly Сондықтан бұл дәлел So that менің argument ойымша is, ең I маңыздысы think, the пандемия greatest thing. кезінде In this бізге time of қарсы тұруда. pandemic, Бізге we are бүкіл challenged. әлем бойынша All сыналуда. around the world, Соңғы we are 100 challenged. жылда There's мұндай never been a сынақ challenge like ешқашан this болған for емес. 100 years. Біз We оқшауланғанбыз, are isolated. біз көптеген, өте көп We have салаларды been in араладық, many бір-бірімізден areas іс we жүзінде are ажырап қалдық. basically cut off Карантин from each бірінен other. It's соң been бірі one lockdown жалғасып, after ол another. It's been шексіз perennial. жалғасты. But Бірақ despite all осының this, бәріне қарамастан, there is some бізде beautiful, өзгерістерге, beautiful нақты chances өзгерістерге for тамаша change, мүмкіндіктер for real бар. change. Отбасылар біріктірілді, Families have come отбасылар together. күшейе түсті. Families have become stronger. Шын мәнінде Actually, қарым-қатынастар relationships have нығая grown түсті. stronger. Because Өйткені we қазір have бізде the time негізінен now бір-бірімізбен to араласуға, basically relate to сондай each ақ other, жеке тұлға as well ретінде as to become күштірек stronger болуға as уақыт бар. individuals. Бұл біз үшін одан This да is an күшті opportunity for болуға, us to build дағдыларымызды ourselves even дамытуға stronger, to мүмкіндік. build our skill sets. Менің ойымша, And I қазір think пандемия it's beautiful кезінде that тіпті at оның this өтіп time of кетуі, the pandemic, тіпті because артта this, қалуы even this өте will pass жақсы. away. Even this will be behind Бірақ us. ол кезде But at мен this үшін time that we can come жиналуымыз together өте was so маңызды important. болды. Осы қиындықтардың Despite the барлығына fact that we had қарамастан, all of these біз әлі де challenges, адамдарға көмектесуіміз we керек still еді. needed to do people. Біз қолымызды созып, Simply біреуге because we қол can тигізе reach out and алатындығымыздан, touch someone. сондай ақ And reach out қолымызды and touch созып, you. сізге қол And say to тигізіп, you out there, қайдан wherever you come келгеніңізді from, айта the Middle East, алатындығымыздан, Africa, Таяу Шығыстан, Central Африкадан, Asia, Орталық Азиядан, India, Үндістаннан, тіпті Оңтүстік Шығыс even here Азиядан. in Southeast Бірақ сіз Asia, қай жерден келсеңіз but де, wherever you біз come сізге from, хабарласып, we can reach жай out ғана to you біз біріміз деп and айта say аламыз. simply, we are one. Бұл біздің отбасымыз This is және біз our бірге family. боламыз. And we will stand together. Бұл біздің жалғыз құпия And that has достарымыз been болды. our only secret. People. Бұл әкімшіге көмектесе ме? Does it Мен help, Armin? анаға өте Very ризамын. much, Armin. Келесі сұрақ The өте next question қызықты. is an interesting one. 23 жыл over бойы 23 Жапа years, екеуің бұл компанияны you and Japa шындық пен built this ырғақ company негізінде құрдыңдар on the және foundation of менің truth, ойымша бұл 23 жыл ішінде And өзгерген жоқ. I believe that this has not changed over 23 years. Бірақ әлемнің But қалған the rest of бөлігі the world қиын жағдайға тап has been болды. critical. Мен сізге компанияның I ең remember көбі people who told 2 you, жыл, Arne, the company 2 won't ай last more немесе than 5 2 жылға years, созылатынын 2 айтқан months, адамдар есімде. then 5 Және years. сіз бастан өткерген And with барлық all the қиындықтарды challenges ескере you've gone отырып, through, сіз онымен қалай what- күресесіз? how do you Сіз deal мұны with it? How do you отбасыңыздағы deal with адамдардың игілігі the үшін challenges, істеп even жатқаныңызды though білсеңіз you know де, what you're doing қиындықтарды is қалай for the good жеңесіз? of the people in your family? Сіз сынмен қалай How do күресесіз? you deal with the Бізді criticism? негізінен How do you deal with түсінбейтін the, бұл адамдармен these қалай people who don't күресесіз? understand us, basically?
Менде постер бар. Мен have a оны poster. ертең сізге көрсетуге I'll дайын probably болуым be мүмкін. ready to show Бірақ it мен to оны tomorrow, but жақсы I like көремін. it because it says Өйткені very онда simply. өте қарапайым жазылған. Lions Арыстандар қойлардың не don't really ойлайтынына care мән what the бермейді. sheep think. Иә, иә, Yes, иә. yes. Сіздің дыбысыңыз өшірілген. Japa, you're on Дыбысты mute. өшіргеніңіз үшін Sorry, кешіріңіз. Japa, you're on Біз mute. We сізді can't hear you. естімейміз. Дыбысты қосу You have керек. to unmute. Мен дыбысты Japa, өзім that's- қоса алмадым. Біз сізді қазір I естіп could not жатырмыз. unmute myself. Біз сізді I was қазір Now we естіп can hear you. жатырмыз. Now we Иә, can hear you. өйткені сіз дыбысты Yeah, because you өшірдіңіз. unmuted Мен me. алмаймын. I Менде cannot бұл I don't жерден have бақылау control жоқ. from Бәрі there. жақсы. Okay, Бәрі okay. жақсы. Anyway, Vijay, Қалай I was saying болғанда да. that in the early Мен days Мен we also алғашқы have a күндері very бізде famous saying, ит үрсін. Керуен ары қарай жүрсін деген That let the өте dog танымал barks. сөз бар екенін айттым. and the caravan moves Иә. on. Yes, Мұны yes. Бахаста айтқанымды You want me to қалайсыз ба? say it in Иә. Bahasa? Yes, Japa, try. Anjing, Халифасының anjing Анжин mengonggong, Мен Khalifa сізге berlalu. құрметімді білдіремін. Бұл дұрыс па? Мен өз Respect. құрметімді білдіремін. Respect, Иә, yes, yes. иә. Мен Respect, өз respect, құрметімді Japa. білдіремін. Яваны құрметтеймін. No. Жоқ. Бұл Каямның әдемі Basically, let's not фразасы forget, екенін that ұмытпайық. is a beautiful line from Khayyam. Біз иттердің үруіне And жол бердік. we let the Бірақ dogs керуен bark, but the жүріп caravan жатыр. moves Енді on. білесіз бе, бұл It's the same өзімізге thing, де қатысты. insofar as we are Біз concerned. бұл дүниеде We қойлармен are trying to қоршалған create a арыстан mentality менталитетін of lions қалыптастыруға тырысамыз. in this Сондықтан world бәрі which is біздің surrounded by артымыздан sheep. ереді. Бұл олардың So қалай істеу everyone керектігін білетін follows. жалғыз That's the only нәрсе. thing they seem to Сондықтан know how to оларға do. келген So they're әрбір есту definitely қабілеті affected by әсер ететіні every rumor that сөзсіз. comes in. Сіз бәрін тыңдаған You know, кезде listening to қорқыныш қысымы everybody, дәл peer қазір pressure is әлемдегі the ең biggest үлкен thing out азап there екенін right түсінесіз. Менің And, ойымша, I think біз we just жай need ғана to тіземізден pull тұрып, ourselves шын up from мәнінде our кім bootstraps екенімізді, and start to арыстан болып, remember who we туылғанымызды truly are, еске түсіруіміз that керек. we are born to be lions. Сондықтан мен басқа So I біреудің сіз never and түсінесіз I've бе, never маған кедергі let жасау what немесе someone else, тосқауыл қою you know, туралы ойлауына thinks ешқашан be жол a бермедім. hindrance or block me. Менің ойымша, адамдар қандай да бір жолмен I think өз people are in қорқыныштарымен a way шектеледі. inhibited by Мен their own олардың fears. Why would I қорқыныштарын want to неге make their ескергім fears келеді? into mine? Олардың әрқайсысы Each өз of them қорқыныштарын are басшылыққа driven by their алады, fears, they are қорқыныштарын inhibited by басады, their fears, ақыл they ойының live in the қатысуымен prisons of өмір their сүреді. minds. Енді мен оларды тыңдай Now, бастағанда, when I start олардың listening to түрмелері them, менікі болады. then their prisons become Бұл mine. мен қалағандай емес. And that's not something I would ever want to do. Қарапайым тілмен So, айтқанда, very simply иттер put, үріп, керуен жүре Let берсін. the dogs bark. The caravan moves on. Рахмет. Міне Thank you, солай Anand. керемет жауап. No, beautiful Сізге answer. рахмет. Thank Сізге you, Anand. рахмет. Thank you, Japa. Және And серіктестеріңізбен the final сөйлесер question алдындағы before you соңғы speak сұрақ. to your we partners, in your Сіздің opinion, ойыңызша, in бұл your сіз opinion, әрқашан қайталайтын is the мәлімдеме statement табысқа жету үшін that you always қорқыныштан say that арылу you have керек. to remove fear Табысқа to жету үшін succeed. қорқыныштан арылу You have керек. to remove Және сіз fear әрқашан to адамдарға қорқыныштан And you always tell арылыңыз, people, сонда get сіз rid табысқа of the жетесіз fear деп айтасыз. and you will Сіздің succeed. қорқыныш туралы Now, your анықтамаңыз біз definition of ойлағандай fear емес. is not what Бұл we think, биіктіктен not afraid of қорқу heights. емес. Бұл Not a- мәлімдеме what do you арқылы mean by не that айтқыңыз statement? келеді? And did you and Сонымен yeah, қатар, but also Anand, did you and Japa 1998 жылы 1998 Жапа екеуің have осы any саяхатты fears бастағанда when you started қандай да this бір journey? қорқыныш сезіндіңдер ме? Менде көп қорқыныш Well, I болды. had a lot of Бұл fears. есімде. I remember that. Жақсы, мен солай істедім. Менің ойымша, біз I don't think we қорқынышымыздың allowed our бізді ұстап fears тұруына to, жол бермедік. basically Жарайды, мен hold оны us back. осылай тұжырымдай Okay, let me берейін. put it Иә, this way. бізде қорқыныш Yes, болды. there were Менің fears. ойымша, I think Жапа, бізде Japa қорқыныш would бар agree деп with me келіседі. that we had Бәрімізде fears. қорқыныш We all болды. had Бірақ fears. сонымен бірге But at the менің same ойымша, time, I think барлық the fear басқа that қорқыныштарды actually жеңген қорқыныш overcame кедей all the other болудан fears. қорқу болды. Was the fear of being poor. Кедейліктен қорқу, The fear of жеңілуден poverty. қорқу, The fear of аузыңда defeat. ашы The дәм fear of қалдырған failure that сәтсіздіктен left a қорқу. bitter Біз taste in тым our ұзақ mouths. We had артта been too қалдық. long left behind. Біз тым жиі бас We тарттық. had given in Тым too жиі many бас times. тарттық. We've given up too Екеуміз many де, times. Жапада, And, both екеуміз де Japa and I had осындай come to жағдайға that жеттік. position, Біз енді that олай place on the істемейтінімізді road where we're айтатын going to say, жолдағы орын. "We're Менің not going to do ойымша, this anymore." Виджи, біздің And I think көзқарасымыз also, қорқыныштан Vijay, that асып түседі деп the ойлаймын. vision Білесіз бе, we have, өйткені сіз like, біздің қайда бара outshine the жатқанымыз fear, туралы
өз көзқарасыңыз Because туралы you айта kept on бересіз, talking the және vision сіз where we're осы going. көзқарасқа назар And аударғандықтан because you're сіз focused енді өз on the қорқынышыңызды vision, сезінбейсіз, you don't get сіз to feel your түсінбейсіз. fear Кем anymore. дегенде, You don't get. мен That's дәл what at осылай least I сезіндім. felt. Бірақ But was I мен afraid? Of қорқынбай, course. әрине, If егер I мен would sit жалғыз down отырып, alone қорқынышыма and назар focus on аударсам, my мен fear, қозғалмас I would едім. not be Бірақ moving. сен But мені you had қорқынышыма me емес, focus on the көзқарасыма vision, назар аударуға мәжбүрледің. not on my Шындығында, fear. біз reality, we қорқу were үшін just too тым бос busy емес to be едік. afraid. Иә, дәл солай, Yes. дәл солай. That is the Мұны best way- сипаттаудың best ең way to жақсы describe жолы. it, Vijay. Біз тым бос емес едік. We were I think too that, busy. Қорқу үшін тым бос We емес. busy to be Көрдіңіз бе? afraid. Біз қорқу We just үшін тым became бос too емеспіз. busy to be Иә, afraid, you егер know. сіз Эверест In essence, шыңына шыққандай if you look at someone көрінетін who's адамға like қарасаңыз, climbing Mount ол Everest, қорқады ма? Дәл is he солай. afraid? Absolutely. Сондықтан Виджей So шын Vijay, мәнінде really бекершілікті idleness қорқыныштың is негізі the, деп you санайды. know, the breeding ground of fear. Біз үшін қорқыныш Yeah, it's надандықтан born out туады. of ignorance, Japanese. Білесіз бе, Yeah. бірдеңе So, надандықтан you know, туғанда, even it's born бұл out of сіздің дұрыс ignorance, екеніңізді basically, білдіреді. Ал бос ақыл you're right, шайтанның you know, шеберханасы and idle солай mind is емес a пе? devil's workshop. Сіз өзіңіздің Right? жайлылық Sitting аймағыңызда down in your отырғанда comfort zone is қорқыныш where пайда fear is болады. born. Бірақ біз аман But қалумен, we were too табысқа busy жетуге surviving. тырысумен, We were аман too қалуға busy тырысумен тым бос trying емеспіз. to thrive, trying to Ал survive. бізде қорқуға And уақыт that, болмады. there wasn't any time to be afraid. Егер сіз жартасқа You know, if you talk өрмелеумен to people айналысатын who rock адамдармен сөйлессеңіз, олардың You know, if you see мықтап them, they're ұстап hanging on тұрғанын the edge көресіз. of Жартастың the шеті, cliff, білесіз you know, бе, basically from саусақтарыңыздың just on your ұшында, fingertips. және сіз оған жабысып, Essentially, бірінен, and білесіз бе, clinging to бір кішкентай and moving төбеден up from екіншісіне, one, және one little ledge to another, to егер another. олар төмен қараса, If they look бұл down, өте it's қорқынышты болады. incredibly scary. Олар барлық салмағын And they're just саусақтарына putting their салып whole жатыр. weight onto Бірақ their олар fingers. шыңға But жеткенше they're тым just бос too емес. busy until they reach Және the бұл top. біз сол кезде And that істеп is жатқан нәрсе. essentially Менің what we ойымша, did at the бұл time. біздің өміріміздегі I think, өте and маңызды it was a сәт very болды. important time in our Онда lives біз where мұны we just істеуіміз simply had керек, to make немесе it оны or бұзуымыз break. керек еді. Және менің ойымша, And that was, бұл I өте think, маңызды the сәт critical болды. point. Біз қорқу We were үшін just тым бос too емес busy to едік. be afraid. Рахмет. That's a nice Сізге comment. көп рахмет. Very Және much, бізде and жергілікті желі қызметкерлеріне so true to the шын networkers жүректен on the ground қараймыз. also. Сіз маған You always әрқашан told me, кешірім if сұрауға you got уақытыңыз time болса, to give me бұл excuses, жеткілікті you're not doing enough презентация presentation. жасамайтыныңызды айттыңыз. Келесі сұрақ, Next екеуіңіз question, үшін a де bit аздап personal жеке. to both of you. Джаданың Бисмарк What фильмінде do you сізді не admire қатты most in таңғалдырады? Jabada's Bismarck? Кім көбірек жақсы көреді? Wow. Джада, менің ойымша, Jabada's оның ең I күшті think this костюмі. is, I think, his greatest strength. Мен мұны талай рет I said айттым. this many times. Оның actually, қарапайымдылығының his ең күшті greatest тұсы strength is ол simple. қарапайым адам. His simplicity. He is a simple Және man. ол қарапайым адам And because he's a болғандықтан, simple ол man, бір уақытта, he is білесіз both, бе, you know, адал адам. an Ол honest көп man, нәрсені айтады, which және is сайып saying келгенде, great ол жақсы deal. адам. And ultimately, he's a good man. Ал жапа сияқты адамды And to табу, find someone like кесілмеген Japa гауһар is тасты тапқанмен finding a бірдей. diamond in the rough. Менің жолымнан тапқан көптеген I was гауһар just тастардың fortunate that, алғашқысы Жапа Japa was екенін the first of білгеніңіз many үшін diamonds that I бақыттымын. found Бірақ along the бұл way. әрқашан оның But ең his үлкен greatest күші strength болды. has always Жапа, been that. бұл You сіз know, көрген Japa нәрсе, is what you ал see. сіз көрген нәрсе, What you see сіз is what you алатын get. нәрсе. Сіз оның шын And, you жүректен know, сөйлейтінін he speaks from білесіз, the heart. және біздің жүрегіміз And, бір-бірімен our hearts байланысты. connected. Түсінесіз бе? Сондықтан мен so ешқашан I've never had Жапаның to, алдында кейіп танытудың pretend қажеті in жоқ front of еді. Japa. Мен кіммін, I және am бұл who I өте am. ыңғайлы And that қарым-қатынас. is a very Өйткені comfortable осылайша біз relationship бір-бірімізге because we can ашық be, бола аламыз. open to each other in that Бұл way. шынымен Жапа So әкелетін truly, сыйлық. That's the gift that Japa brings. Жаппада солай етеді. And Рахмет. Japa, Менің сізге қояр сұрағым да The бар. same question Біздің to you. ұлы өсіп келе what do you жатқан admire Дато most 3 of Виджая our туралы grand нені upline, жақсы Dato көресіз? 3 Vijay? Сіз Виджайды білесіз Well, бе? you know, Мен Vijay, оны I always әрқашан see him as мүсінші a ретінде human көретінмін. sculptor. Ол адам мүсіні He's the саласындағы Van нағыз Gogh Ван of Гог. human Өйткені sculpting. ол адамның қандай болуы Because мүмкін he екенін, sees немесе what оның a person әлеуетін could көреді. become. Ол Or мұны the өзінің potential. He бастапқы sees that in early кезеңдерінде stages, the әлеуетінде potential, көреді. and Және he ол actually шынымен де gets to мүсінді work on баяу, that by шыдамдылықпен, sculpting бірнеше slowly, сағаттық кездесулермен patiently, және ұйқысыз hours of түндердегідей meetings шыдамдылықпен and жасай отырып, patiently, мен like көргім келетін sleepless адаммен nights жұмыс істей working on бастайды. someone Қазірдің өзінде that бас I would тартқан have шығар. probably Мен already given up. адамдардың In көпшілігінің fact, I've көңілін given up қалдырдым. in most Бірақ people.
people. Виджей That шыдамдылықпен VJ would сол be жерде patiently отырып, there, ақырын sculpting. мүсіндейтін еді. Slowly. Және сіз мұны көре аласыз. Ол әрқашан
әрқашан осылай болған. Менің айтайын дегенім, бұл оның ең үлкен күші. Ол адам мүсіншісі. Бұл мәселе. Ол суретші. Бұл шынымен де керемет сипаттама. Жаба. Мен біреудің шрифтін осылай сипаттағанын бірінші рет естіп тұрмын. Менің ойымша, бұл әдемі және өте шынайы. Мен оның серіктестеріміздің көпшілігі үшін жасағанының бәрі Виджайдың мүсіні екеніне сенімдімін. Бұл өте рас. Біз онымен көптеген кездесулерімізде мұны бастан өткен. Ол бізді алып кетті. Біз бүгін осындамыз. Өйткені ол бізді барлық қорқыныштан, барлық негативтерден шыдамдылықпен арылтады. Және сіз білесіз, әрқайсымыздың бойымыздағы әлеуетті ашады. Сондықтан рахмет, Виджай, рахмет, Датошри, рахмет, Анна. Ал Анна, дәл қазір бізде бүкіл әлем бойынша мыңдаған адамдар жұмыс істейді, және олардың көпшілігі бизнесте өте жас. Олардың кейбіреулері небәрі бірнеше сағаттық жерде. Бұл олардың жаңа ғана тіркелгенін білдіреді. Ал кейбіреулері бизнесте бір айдан немесе бір аптадан аз уақыт жұмыс істейді. Мен Жапа бірден бастаймын. Жапа блогына жаңадан келгендерге қандай кеңес бересіз? Олар сіздің отбасыңызбен қашан саяхатқа шығады? Біріншіден, сәтсіздікке ұшыраудан қорықпаңыз. Өйткені сәтсіздік сіз үшін кедергі, табысқа жету жолындағы баспалдақ болады. Сондықтан, менің ойымша, жаңадан бастаған адам үшін ең бастысы сәтсіздікке ұшыраудан қорықпау. Өйткені бұл сәттіліктің бір бөлігі. Мен тағы бір нәрсе қосуым керек пе? Иә, тағы бір нәрсе. Бонус ретінде мен сізден кеңес алғым келеді. Жаба, жоқ, осымен аяқталады. Және әрқашан аш болыңыз. Білесіз бе, үйренуге тырысыңыз. Әрқашан жаңа нәрсеге ұмтылыңыз. Және бұл, білесіз бе, Виджейдің маған үйреткені есімде қалған жалғыз нәрсе. Егер біреу сізге жапа жасай алмайтыныңызды айтса, бұл мүмкін емес. Мұны істеу мүмкін емес. Сіз жай ғана неге болмасқа деп айтасыз. Мен бұл сиқырлы мантраны қолдана бастағанда неге болмасқа, ол бірден жоғалып кетті. Мен адамдардың көпшілігі екенін түсіндім, олар білмейді. Солай емес пе? Олар жай ғана жоқ деп жауап береді. Мұны істеу мүмкін емес. Ал сіз неге жоқ деп сұрайсыз? Оларда жауап жоқ. Сонда мен түсіндім. Сен білмейсің, іздеуге рұқсат етіңіз. Іздеуге рұқсат етіңіз. Сонда мен біреуді табамын. Иә, мұны істеуге болады. Онда мен сенің соңыңнан еремін. Менің айтайын дегенім, бұл солай. Сондықтан мен сұрай бастағанда, неге болмасқа, мен әрекет ете бастадым. Өйткені әдетте біреу бұл мүмкін емес десе, сіз сол жерде тоқтап, бас тартасыз. Бұл қабырға. Бірақ сіз сұрай бастағанда, неге болмасқа, мына есік ашылады. Мына қабырға сізге ашылады. Мен алғашқы күндері дәл осылай әрекет, тек осы терминді қолдандым. Неге болмасқа? Неге бұлай істеу мүмкін емес? Виджей мұны түсінбеуі мүмкін, бірақ мен оны түсініп жатқанымды білесіз. Мен мұны әрқашан өзімнің немесе оны жеңуге көмектесетін құралым деп атаймын. Менің айтайын дегенім, табысқа жетуге кедергі келтіретін қабырғалардан өтуге болатын лабиринт. Ол үшін сізге құралдар қажет. Сізге балғалар керек. Білесіз бе, табысқа жетуге кедергі болатын кез келген нәрсе үшін балға қажет. Сізге алға жылжуға мүмкіндік беретін мотивациялық сөздер қажет. Бұл Виджей есіңізде ме? Сіз маған сабақ бердіңіз бе? Неге болмасқа? Неге болмасқа? Әрине, неге болмасқа? Міне, менің оларға жауабым. Иә, бірақ сіздің жауабыңыз. Біріншіден, бұл кездейсоқ оқиға емес. Егер сіз осы жерде, осы уақытта, осы жерде болсаңыз, онда сіз мұны істей аласыз. Мен бас жоспарда қандай да бір кемшіліктер бар деп сенбеймін. Сондықтан, біріншіден, сіз бас тартпауыңыз керек. Өйткені біздің барлық сәтсіздіктеріміз біз бастағанға дейін болды. Мен біраз уақыт бұрын Жапа екеумізге айтқанымдай, біз өмірімізде көптеген сәтсіздіктерді, әртүрлі сынақтарды, әртүрлі қиындықтарды бастан өткердік. Бірақ біз мұны істей бастағанда, бізде жеткілікті болды деп айттық.
Және And біз we дәл just осылай kept жалғастырдық. on going. Challenge, Ең the үлкен biggest қиындық, ең problem, үлкен the кедергіні biggest еңсеру керек. obstacle Ал that we have to адамдар give up, тым that we оңай have бас to тартады. go over. And people give up way too easily. So they Сондықтан usually олар say, әдетте бұл it's қиын, hard. бұл өте қиын It's деп айтады. hard. Бұл You өте know, it's қиын. too hard. Иә, And here's бұл my менің question сізге to you. қоятын сұрағым. And this is something Мен I've, мұны you дүние know, жүзіндегі often said to көптеген many people адамдарға around the world. жиі айтатынмын. Өмірде What сіз is it үшін in не life құнды және не That оңай has болды? been of value to you, that is easy. Өмірде не нәрсеге қол Whatever you жеткізсеңіз де, accomplish in не life құнды that has болса да, been valuable ол is always әрқашан hard. оңай бола бермейді. Оның That's the сұлулығы да beauty of it. осында. Сізге Only қиын when it's болған hard кезде when ғана you оны value. бағалай аласыз. Only Сізге when it's қиын болған hard кезде ғана does it бұл mean it's жеңісті victory. білдіреді. Сізге Only when қиын it's болған hard кезде ғана does бұл it лайықты марапатқа translate айналады. into a reward worthy. Бұл It қиын needs болу to be керек. hard. Бірақ қиындық But өмірдің мәні. hard is- Егер is what сіз life is өз all өміріңізге about. көз жүгіртсеңіз, If you look бірақ back бір at сәтте life, сол кездерге at көз some жүгіртсеңіз, point, and онда look back оңай at the уақытта times, сіздің the easy есіңізде times is қалған not what нәрсе you емес remember. екенін It's көресіз. the hard Сіз times қиын that you кезеңдерді бастан Yes, өткеріп жатырсыз. Иә, True. бізді It's кім the hard еткен times қиын that made кезеңдер us into болды. who we are. Қазірдің Even өзінде now, мен as I look back at компанияда the 23 years, 23-ші жыл, you know, of the Жападас, company, тек 25 25-ші years жыл with жұмыс Japadas. істегеніме көз It's the жүгіртсем, hard times дәл that осы we қиын went кезеңдерді бастан өткергеніміз bonded бізді us. жақындастырды. It's Дәл the hard осы times қиын that we went кезеңдерді through that бастан actually өткергеніміз бізді made us күшейтті. stronger. Мен сізге осы And қиын I'm кезеңдер grateful үшін for the hard алғыс times. айтамын. Сондықтан So is the сіздің road above you going to үстіңіздегі be жол hard? қиын болады ма? Absolutely. Дәл солай. Егер If сіз you are here осында and someone has болсаңыз, told you және or біреу sold сізге you саябақта an серуендеу idea that this is идеясын going to be a айтса walk in немесе the park, ұсынса, tell оған him to take a hike серуендеп and go үйге home. қайтуын айтыңыз. Бұл This қиын is жол going to болады. be a hard Бірақ оған road, тұрарлық. but it will be a worthwhile road. Бұл It сізді will be a азат road ететін that will жол set болады. you free. Бұл It сіз will be a өзіңізді road where you табатын will жол find болады. yourself. Бұл It сіз is a road жүруіңіз керек жол. that you must take. Сондықтан So, I will мен only say to сізге you one бір thing. рет айтайын, You are сіз here қазірдің өзінде осындасыз. Бас There are no жоспарда mistakes. ешқандай You must қателік жоқ. Алғашқы Take your қадамыңызды first step. жасаңыз. Өйткені For the 1000 journey мильдік of a сапар 1000 бір қадамнан басталады. Miles begins with a single step. Осы бірінші Take that қадамды, first step, содан кейін then the келесі next, қадамды, and then the содан next, кейін and тағы then бір the қадамды next. жасаңыз. Because that Өйткені is бұл the secret to сәттіліктің success. құпиясы. Бос Be емес so болғаныңыз сонша busy басқа ештеңеге that you have уақытыңыз no қалмайды. time for anything else. Сізде You have no ешқандай time for any қорқынышқа fears. уақыт жоқ. Басқа You have no time ештеңеге, for any сізді other- адастыратын кез келген Anything that нәрсеге basically уақытыңыз жоқ. tempts you away from the path. Мен So осыны that would be айтқым келеді. my words. Рахмет, Thank you, Anna. Анна. Бұл So өте powerful, күшті, so true. өте шынайы. Ал сіз And үшін менің for you, келесі Anna, сұрағым, my next question немесе or the серіктестер question before the кірмес бұрын partners come қоятын in. сұрағым. Викон, Vicon is сіздің your балаңыз. baby. Егер if you сіз remember, Anna, our first Сингапурдағы, Vicon in содан кейін Singapore, Балидегі алғашқы and then Виконды Bali, еске түсірсеңіз, ол бүгінде then желілік it маркетинг has grown индустриясындағы today ең to үлкен become one of the оқиғалардың біріне biggest айналды. events in network marketing industry. Ал Викон, Vicon бұл сіздің is жүрегіңізге something жақын нәрсе. so close Мен to your сіздің heart көзіңізден әлі де I still толқуды see the көремін. excitement in Және your eyes бұл and whenever 23 жылдан Vicon кейін is болған coming up сайын, after сіз 23 әлі де years, сахнаға you шығып, still бүгін come on, экранға шығып, come on бар stage, күшіңізді come on the саласыз. screen today and 110%. give your 110%. Мұнда What алғаш is рет Vicon? келген жігіттерге How would you describe Виконды қалай сипаттар Vicon едіңіз? to these guys who are here for the first time? Яппа, бірдеңе айтқым Japa, келе would you ме? like to say something? Мен Well, бүгін like таңертең I қалай started бастадым? early this afternoon. Мен I was saying мен that үшін Vicon for жанармай құю me бекет екенін айттым. is a Өйткені refueling мен place негізін қалаушы because ретінде де even me сіздің as a бензиніңіз founder, I таусылып also get, жатқанын түсінемін. you know, Бұл you run out сіздің of осы gas, нәрселердің you know, барлығынан meaning тыс күресіп you fight the жатқаныңызды battle білдіреді. outside, Және сіздің all of these мотивацияңыз things, да your төмендейді. motivation also Бірақ lowers мен down, фронтқа but every келген сайын, time әрине, мен I үшін go бір to ғана Vicon, жанармай of құю course, that's станциясы one қалады. refueling point for me is Сондықтан Vicon. мен That's why I әрқашан always жаттығуға try to тырысамын. be Білесіз бе, training, адамдармен you know, араласуға engaging with тырысамын. people. Vijay, Vijay, сен you маған told me әрқашан you always have адамдармен to be араласу керек engaging екенін with people. айттың. Осының That's what арқасында keeps сіз you әрқашан алға жылжу full үшін tank толық қуатқа to be ие able боласыз. to move, Білесіз you бе, know. көпшілігіміз, Most әсіресе of us, басында, especially in өте the beginning, қуаныштымыз. we're so Біз бір excited. We нәрсеге got қатты excited қуандық. about Бізде something. бұл газ We have немесе this бензин бар. Біз gas or соншалықты ынталы petrol. We болдық. were so Бірақ motivated. сіздің
қозғалғаныңызды.
see, you move, it runs out, and you don't realize you run out of және petrol, сіз and you end бензиніңіздің up таусылып жатқанын stopping, түсінбей thinking, ақырында ой what не болды happened? You деп know what ойлауды happened? доғарасыз. Не I was so болды? excited Мен 6 6 ай months бұрын ago. қатты Why толқып did you кеттім. stop? Неге тоқтадың? Жанармай Simply because you ran out of таусылғандықтан fuel. ғана. Сондықтан мен So үшін Beacon for me is бұл бір one жанармай құю refueling. станциясы. Бұл It's like the OPEC, бюджеті BJ. сияқты. Бұл барлық It's like газ бен this is where all мұнайдың the орналасқан gas and жері oil сияқты. is. Сондықтан сіз So might өз as well қорыңызды like толтырып, fill up your канистрлеріңіз tank, бен fill up your бөшкелеріңізді cans, толтыра аласыз. barrels. Бұл жерде Because сөйлейтін all the барлық адамдар people сізді speakers келесі here would be Вканға дейін motivating you ынталандырады. until the Бірақ next сіз тек Beacon. Викан But жанармай құю don't just rely станциясына on the сенбеуіңіз Beacon керек. Сіз refueling. де You must жұмысқа also be араласуыңыз керек. engaging. Сіз қатысуыңыз You must керек. engage. You Сіздің must have жеке your Вкан own болу Beacon. керек. You always Сіз told us әрқашан бұл тек about it's осы not just Викан this туралы ғана Beacon, емес. but every Сонымен day қатар адамдармен you have to be қарым-қатынас doing жасау Beacon in тұрғысынан terms of күн сайын engaging Вкан with өткізу people. керек екенін айтпаймыз. Especially now, you Әсіресе don't have қазір any сізде reason not to адамдармен engage with араласпауға ешқандай себеп Engage жоқ. with Сол yourself. жерде өз ісіңізбен айналысыңыз. And this Бұл is for мен me үшін refueling. жанармай құю Beacon is бекеті. a refueling Вкан place. мен үшін жанармай құю бекеті. Amen. Мен үшін Вкан, бұл мен үшін Beacon Вкан to сиқыры. me, Мен the үшін magic of жеңіс. Beacon Бұл to күн me. сайын. Actually, Beacon to me is Біз every күн сайын day. We live жеңіске жету Beacon арқылы every өмір day. сүреміз. Маған I Викан need Beacon probably бүгінгі more күні so than осында anybody else отырғандардың here. бәрінен де көп. Doesn't Бұл matter how бейнені many қанша мың thousands are watching, көрермен whether көріп it's, жатқаны маңызды емес. you know, Сіз білесіз бе, 500,000 500 or адам even немесе more. одан да көп. Бұл маған I бәрінен де қажет. need this Өйткені more мен than anything тірі else қалуымның because себебі this осы. is the reason that I'm staying alive. Рахмет. Бәрі жақсы. All Дәл right? қазір And бізде there's a Bee Gees great тобының song from the тамаша Bee әні Gees, бар. right? Saturday Saturday Night Staying Fever, Alive. Lost. You Есіңізде remember ме? it? Мен тірі Staying қаламын. alive. Тірі қаламын. Тірі қаламын. Staying alive. Өйткені бұл ән Рика туралы ойлаған кезде That менің ойыма song is оралады. in my head when I Өйткені think of бұл Beacon. ән Because есіңізде болса, if you remember оның that қалай song, you remember естілгені that song, есіңізде ме? Pavan? Yes, I I do Есімде жоқ. remember it. Мен тірі Staying қаламын. alive. Мен тірі Staying қаламын. alive. Егер Huh? сіз бұл If көріністі you есіңізде remember that сақтасаңыз, scene, John Джон Траволта Travolta is көшеде келе walking жатқан down және the бұл street музыка and ойнап his тұрған. music is Солай going емес on, пе? right? Және And he's оның got that таңғажайып amazing жүрісі болды. walk, right? Солай емес пе? It's never Бұл been ешқашан truly шынымен replicated. қайталанбады. It's this Бұл таңғажайып amazing walk жүріс. where he walks Ол down, төмен түсіп бара you know, жатқанда, swinging his білесіз бе, hips жамбастарын and, шайқап, оның қалай shifting, қозғалатынын and білесіз, it's an және amazing, бұл but керемет. at that Бірақ moment, дәл he осы сәтте captures сіз you being өзіңізді alive. тірі сезінесіз. Yeah. Білесіз бе, Captures, біздің тірі you know, the екеніміз excitement of таңғалдырады. being alive. Because Өйткені otherwise we all әйтпесе бәріміз rushing to the зират cemetery. арқылы жарысатын едік. Every single one Әрқайсымыз. of us. There's Әрқайсымыздың one certain белгілі бір destination баратын that each жеріміз and every бар one of және us бұл зират. have, and that's the cemetery. Біз сонда And we are барамыз. heading there. Ендігі Now the question мәселе, is, біз күн сайын are we тірі staying қаламыз ба? alive every day? Бұл сирек That's really кездесетін issue. мәселе, And және Beacon, сіз білесіз бе, you know, Вкан менің тірі is қалуыма perhaps the ең greatest үлкен түрткі impetus болуы in мүмкін. making me stay alive. Вканда I'm мен more alive өзімді in кез Beacon келген than any басқа other уақытқа given қарағанда time. тірі сезінемін. Мен It's like I Виконнан live from Виконға дейін Beacon to өмір сүріп Beacon. жатқан And for сияқтымын, most people who және come to Виконға Beacon, келетін адамдардың that's the көпшілігі energy. үшін бұл қуат Beacon, көзі, the экономиканың magic of сиқыры, Beacon тірі is болу, to be әрқайсымыздың әлеуетімізді толық To ашу. be totally woken up to the fullest potential that each and every one of us have. Бұл сізге өмірде сіз жасай алатын тағы бір нәрсе бар екеніне, қолыңызды созып, жолақты одан да жоғары көтере алатыныңызға, уақытыңыз біткенше бірдеңе істей алатыныңызға үміт, ұмтылыс береді. Сайып келгенде, сіз адамзатқа көмектесу үшін өзіңізді жеткілікті түрде көтеруіңіз керек. Және бұл Викон. Викон мені тірі қалдырады. Сондықтан, егер сіз Виконның не екенін білгіңіз келсе, мен үшін Викон бұл өмірдің өзі. Мен сізге жауап беремін. Иә, Анна, мен сізге өте ризамын. Анна, біз V-Partners туралы айтпас бұрын. Біріншіден, менің ойымша, бүкіл әлем бойынша 500 адам бұл компанияның негізін қалаушылары әлі де осында ғана емес. Сонымен қатар тікелей қатысатын жалғыз компания екеніне таңғалды. Бірақ ең бастысы, сізде жапада ырғақтың дұңғысы, шындықтың дұңғысы ешқашан тән және виде ермейтініне көз жеткіздіңіз. Сондықтан сізге де Жапаға да алғыс айтқымыз келеді. Біз сізді қатты жақсы көреміз. Серіктестер туралы айтпас бұрын. Біз барлығына, соның ішінде сізге де жапа шегуден қысқа үзіліс береміз.
Жапа Japa шұғыл looks түрде like he үйдегі badly шағын needs to бөлмеге бару visit the керек smaller room in сияқты. the house. So, Мен so жоғарыда to all айтқанымдай, VCon барлық participants, мүшелеріне as I жүгінемін. mentioned Міне, earlier, біздің ұйымның the 23 reason why жыл бойы жұмыс істеп our келе жатқанының, organization has lasted for пандемиядан аман 23 қалғанының years, және бүгінде survived the әлемдегі pandemic, ең жылдам and дамып today келе жатқан become the желілік fastest электрондық growing коммерция e-commerce network маркетингтік marketing company in the компаниясына world. айналғанының себебі. Менің ойымша, believe бұл сіз бүгін it's because экранда of these көріп two отырған great men осы екі you ұлы see on your тұлғаның screen арқасында. today. Олардың Their бауырластығы, brotherhood, бір-біріне their деген loyalty адалдығы, to each other, нәсіліне, дініне, their love сеніміне for қарамастан, all of us бүкіл around the әлем world, бойынша regardless of race, бәрімізге деген religion, creed. сүйіспеншілігі. Және And the Жапа fact, as айтқандай, Japa said, біздің ұлы our тәлімгеріміз grand upline, Дато our Шри mentor, Виджай Ишаран Dato Sri ешқашан Vijay ешкімнен бас тартпайды. never gives up on anyone. So Сондықтан in 10 10 минуттан minutes, кейін, guys, балалар, when we come біз back, қайтып келгенде, you will be able Дато to Шри see Виджайдың the соңғы beautiful 23 жылда жасаған that әдемі Dato Sri мүсіндерін көре Vijay аласыздар. created over the last 23 years. Бұл It will Япа be мен the Датомен We тікелей partners эфирде live біз with серіктеспіз Japa and болады. Dato. Сондықтан So, Ane, мен Japa, сізді 10 we минуттан will see кейін you back осында here in 10 көремін. minutes. Біз We сізді love you. жақсы көреміз. Thank you Висконттың for бірінші түнін gracing the тамашалағаныңыз first үшін night рахмет. of VCon. Балалар, Guys, біз we'll 10 see you минуттан кейін in 10 кездесеміз. minutes. Жүгіріңіз, Run, жүгіріңіз. run, Өз ісіңмен do your айналыс. business, come Орныңызға back to your оралыңыз. seat, Өйткені because біз when қайтып we келгенде, come back, сізде Дато you Шри have Виджайдың all барлық of жауынгерлері, Dato Sri Vijay's генералдары және warriors, гауһар тастары, generals Ви and серіктестер diamonds, болады. the V 10 минуттан partners. кейін See you in 10 кездескенше. minutes. Біз We сені love you, жақсы Japa. көреміз, We love Жапа. you, Ane, Біз so сені қатты much. жақсы көреміз. Thank you, Рахмет, Padma. бетмен, намасте.